қымбатты Алтай телеарнасының сүйікті де сүйкімді телекөрермені. Бүгінгі арайлап атқан жаңа күндеріңіз тек қана жағымды, жақсы жаңалықтарға толы болсын дегіміз келеді. Және де бейсенбінің берекелі күні күндеріңіз тек қана сәттілікке толы болсын. Да, доброе утро, дорогие телезрители. На календаре 25 апреля на часах 8:00, и мы спешим сказать вам доброе утро. Сегодня мы с Дельназ будем вести нашу передачу, и тема у нас очень уникальная, даже можем сказать. Поэтому, дорогие телезрители, пишите нам письма, звоните, мы ждем ваши сообщения. Я құрметті көрермен, сіздермен бірге эфирде Алтайтаны бағдарламасы, сіздермен бірге мен Дельназ Еркінбекова, және де менің әріптесім Валентина Фериденко. Я бүгін біз сіздермен бірге соңғы оқыған кітабым қандай атты тақырыпта бағдарламамызда дидарласатын боламыз. Бұдан бөлек әрине де сіздерге дайындаған арнайы айдарларымыз, қызықты қонақтарымыз күтуде, сол себептен бізбен бірге болыңыздар дегіміз келеді. Да, осы орайда барлық, мысалы, біз кітапты оқи береміз, оқи бермейміз ғой, мысалы, уақыт жоқ деп жатамыз. Негізі дегенмен де, мысалы, менің бір әріптестерім бар, кітапты бір айда екі кітап оқып бітіретін. Және де оның бір ерекше бір сезім аласың ғой, мысалы, барлық кинолар, иә, қазіргі кезде дамып жатқан барлығы, мысалы, кітап желісінен алынып жатады. Мысалы, жақында ғана, иә, танымал болған «Слово пацана» деген кітапты өзі кітап желісінен алынған деп естіген болатын. Тамаша. Әріптесіңіз біздің әріптес емес пе, Талғатжан? Иә, Талғатжан. Иә, кітапты оқығанда енді жан салмайды деп айтса да болады. Шынмендағы сондай адамдарға мен өте қызыға да қызғана қараймын, өйткені расымендағы бір айдың ішінде жаңағы 3-4 кітапты тіпті бірден оқып тастап үлгеретін адамдарды шынымен бас июге болады. Өйткені енді өтірік айтпай қояйық, қазіргі таңда шынмендағы өзіміздің енді оқу, сабақ, жалпы жұмыспен қарбалас өмірде өзінің осындай кітап оқуға арнайы уақытын тауып бөліп, осылайынан жаңағы өзінің дамытуына үлкен үлес қосып жатқан жандар әрине көңіл қуантады. Және де бұл тұста тағы да бір дүние, осы жақын арада бір сұхбат естіп қалдым. Енді көп жағдайда біз не істейміз, бос уақытыңды қалай өткізесің дегенде кітап оқимын, би билеймін, өлең айтамын деген сияқты дүниелерді айтып жатамыз. Бірақ дегенмен дәл осы кітап оқуды бос уақытымда ұстайтын дүние деп қарамауымыз қажет екен. Сол кезде ғана біз кітапты жаңағы өзің айтқандай үлкен жауапкершілікпен қарап, айына осылайынан бір екі кітапты көздеп оқып шығуға болады екен. Яғни кітапқа дағы да, кітап оқуға дағы арнайы бір уақытты бөлу керек екен. Яғни міндетті түрде бос уақыт емес, керісінше оған арнайлап күніне мысалға 20 минут, 30 минут деген сияқты уақытты бөліп қарайтын болсақ, онда осылайынан біз жаңағы кітапқа тезірек бейім келеді екенбіз. Осы тұста Валентина, саған бір сауал қойғым келіп отыр. Енді қазір көп байқап жатырмыз, кітапты көбінесе жаңағы көлікте кетіп бара жатып, немесе жай көшеде кетіп бара жатып, құлаққап арқылы аудио кітаптар тыңдаған әлдеқайда ыңғайлы деп кейбір жандар соған ойысып жатыр. Жалпы өзіңнің соған көзқарасын? Иә, мысалы мен құлаққапты мүлде пайдаланбаймын негізі, бірақ дегенмен де электрондық оқулықтар енді біз енді кітапхананда сондай жаңа кітаптарды енді жетіспеушілігі болып тұрады. Дегенмен де осы интернет арқылы бір кітаптарды оқып сатып алып та жатамыз. Жалпы көзқарасым жақсы, бірақ дегенмен де дәстүрлі кітапты алып оның иісін иіскеп оқыған әлден қайдан артық деп ойлаймын. Мысалы баланы ерте жастан бір кітапқа баулып жатамыз ғой, оны мысалы біздің кішкентай кезімізде иә жай ғана ертегілер болған, оның ішінде бір екі ғана суреті болмаса қалғандары бәрі қызықты қызықты бір оқиғалармен толып тұрған болатын. Ал қазір мысалы қандай кітапты алсақ та өте керемет бір суреттермен сондай жазудың да өзі бір үлкен шрифтпен беріп баланы өзіне тартып жатады. Бірақ дегенмен де қазір балалар иә телефон гаджетті көріп отырады, сондықтан да бұл кітап оқу қазіргі кезде үлкен проблема деп ойлаймын. Және де бұл тақырыпты біз әрмен қарай да талқылайтын боламыз 2 сағат көлемінде. Сол себептен дағы кітап оқуға қатысты өздеріңіздің қандай да бір қосар лайфхактарыңыз болса, кішігірім кеңестеріңіз болса, міндетті түрде жазыңыздар, хабарласыңыздар, сіздердің кеңестеріңізбен біз дағы бірге бөлісетін боламыз. Немесе жай ғана өзіңіздің оқыған соңғы кітабыңызды да жазып өтсеңіздер болады, бөлісіп жалпы жаңағы аннотациясы деп айтып жатамыз ғой, кішігірім жалпы кітап не жайлы екендігін бізбен дағы бөлісіп өтсеңіздер болады. Ал біз өз кезегімізде бірінші кезекте әрине де әдеттегідей бағдарламамызды таңғы жаттығумен бастағымыз келеді. Сол себептен қымбатты көрермен, бізбен бірге таңғы жаттығуға кірісіңіздер дейміз. Доброе утро, уважаемые телезрители! Приглашаем вас на разминку с телеканалом Алтай. Начинаем нашу разминку с дыхания. На вдохе поднимаемся вверх, тянемся. На выдохе опускаемся обратно. Вдох,
и выдох. Поднимаемся на носочки, вытягиваем позвоночник, выдох. И последний, вдох и выдох. Теперь вращение плечами назад. Стараемся делать объемные движения и вперед. Раз, два, три, четыре, пять. И сразу переходим к вращению прямыми руками вперед. Разминаем плечевые суставы. И назад. Раз, два, три, четыре, пять. А теперь раскроем грудную клетку. На вдохе уводим ручки назад. На выдохе сводим. Тянем грудную клетку, ручки меняем местами. Вдох и выдох. Вдох, выдох. Шесть, семь, восемь, девять и десять. Отлично. Теперь ставим ножки пошире, ручки в стороны. И тянемся ручкой к противоположному носку. Выдох, вдох, выдох, выдох, вдох. И еще раз, два. Отлично. Теперь ставим ножки на ширине плеч и делаем вращение тазом вправо. Два, три, четыре. Пять. И влево. Раз, два, три, четыре, пять. Отлично. Теперь разминаем тазобедренный сустав, поднимаем ножку, делаем вращение наружу. Можете ставить ножку на носочек. Четыре, пять. И вторую. Раз, два, три, четыре. Пять. Отлично. Теперь потянем ягодичную мышцу и заднюю поверхность бедра. Угу. И вторую ножку. Теперь ставим носочек под плечо и разминаем носочки. Делаем движение наружу, подключаем колено и внутрь. Раз, два, три, четыре, пять. И вторую ножку. Раз, два, три, четыре. Пять. Раз, два, три, четыре, пять. И закончим нашу разминку дыханием. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И еще раз. На этом наша разминка закончена. Хорошего дня! Яхматы көрермен, эфирде Алтайтану бағдарламасы. Біз сіздермен бірге бүгін кітап оқудың пайдасы және де соңғы оқыған кітабыңыз қандай деген сауалға жауап іздеудеміз. 2 сағат көлемінде сіздермен дидарласатын боламыз. Ендігі кезекте сіздердің назарларыңызға кітап оқуға қатысты топ 5 кеңесімізбен бөліскіміз келіп отыр. Жалпы кітап оқу бірінші кезекте ғалымдардың, сарапшылардың айтуы бойынша бұл ми жаттығуы болып саналады екен. Кітаппен достасқан адам ақылы толысып, парасатты бола түседі. Әрі өзі ойын нақты ашық айта алатын болады. Кітапты көп оқу ойлау жүйеміздің жақсаруына, қиялымыздың дамуына, сонымен қатар сөздік қорымыздың артуына өзіндік ықпалын тигізеді. Иә, сондай ғалымдардың айтуынша, кітапты тез оқыған адамдардың көзі шаршамайды екен. Ал адамдардың 95% кітапты өте баяу оқиды. Бар болғаны минутына 180-200 сөз. Кітапты асықпай оқығанда адам оқығанның 60% түсінсе, жылдам оқығанда 80% түсінеді. Кітап оқу кезінде оқырманның көздері әр әріпті жеке сурет ретінде көрсетеді, ал ми оларды бір суретке біріктіреді екен. Сонымен қатар енді мүмкін көп жандарда да бұл дүние кездесетін шығар. Жаңағы қандай да бір кітапты алып, шынымен дағы қызығып, бастапқы бір 10-15 бетін оқығаннан кейін жаңағы бірден ұйқымыз келіп кетеді, немесе жай ғана қызығушылығымыз қашып кетіп, ол кітапты әрмен қарай оқуға. Ойымыз басқа жаққа. Ойымыз басқа дүниеге бөлініп кетіп, жалпы оқып отырған дүниені өзім бір түсінбей қалып жататын сәттер кездеседі. Бұл негізінен жаңағы кітапты оқи алмаудың дұрыс техникасын қолданбау екен. Тіпті қазір өзім байқайтын болсам, әлеуметтік желіде қалай кітап
қатты жылдам тез әрі түсініп алатындай оқуға арналған курстарды сатып жатқан жандардың да өзі бар. Сол себептен енді бұндай курстарды мен ойымша алудың қажеті жоқ, өйткені әлеуметтік желіде енді мүлдем шынмендағы жаңа кітапқа бейім емес жандардың бірі болып, бірақ та осы кітап оқуға деген қызығушылығыңыз оянып жүрген жандардың бірі болсаңыз, осы бір техникаларды қолданып көрсеңіздер болады. Бірінші техника бұл кітап оқуды әдетке айландыру. Күніне кітап оқуға 1 сағат арнау қажет. Ал уақытыңыз болмаса, кемінде 15 минут қана оқу керек екен, сонда миыңыз тынығып, сергіп қаласы және де сіздің тұлғалық дамуыңызға үлкен әсер етеді. Екіншісі, бұл кітапты дұрыс таңдай білу қажет екен. Ең алдымен кітапты жас ерекшелігіне қарай таңдаған жөн. Оқу барысында жүйелікке аса мән берген абзал. Бастауыш сынып оқушылары балалар әдебиетін ертегі кітаптарды оқымай тұрып, Абай жолы немесе Көшпенділер сияқты көлемді әрі ауыр кітаптарды оқыса, оны толықтай түсініп, өзіне керек дүниені ала алмайды. Егер кітаптың желісі бір қызықты болса, орыстар айтады ғой, на одном дыхании, бір күннің ішінде де бітіруге болады. Екен. Менде бір сондай жағдай болған, мен бір детективті алып оқыған кезде, кітаптың аты «Счастливая жена», я орысша оқыдым. Сонда бір ғана томы бар екен, бір ғана томы осы немеден интернеттен алып оқыған едім. Сол кезде сондай бір күннің ішінде емес, енді 2-3 күнде бітірген болатынмын. Ал екінші томы да шыққан кезде сол томға енді оқығанға батылым жетпей қойды. Себебі сол бірінші томды оқыған кезде бір психологиялық бір давка болды менде. Сол себепті сондай бір ауыр бір оқиғаның бір кейіпкерін жамандыққа қиғым келмейді. Сол үшін оқыған жоқпын екінші томды. Тамаша. Және де енді келесі кеңесіміз бұл негізгі ойларды түртіп алу. Яғни кітаптағы өзіңізге қажетті жерлерін жазып алу сізге үлкен пайдасын тигізеді екен. Нақыл сөздер немесе қанатты сөздерді жазу арқылы сізде жаңа ойлар туындайды, өмірге деген көз қарасыңыз өзгереді және кітап оқуға деген құлшынысыңыз арта түседі екен. Шынымен-ақ жаңа Валентина өзің айтып өткендей, белгілі бір жаңа қажетті дүниелерді ала отырып, жалпы кітапты оқу арқылы біз бейнефильмді жаңа түрлі кинофильмдерді көрген кезде шынымен жаңағы оқиғаға кіріп кеткендей боламыз, бірақ дегенмен дағы режиссердің жаңағы қиялынан шектелмей қалып жатамыз. Яғни оның суреттеп берген кейіпкерін, оның жеткізгісі келген сезімінен әрмен қарай өте алмай қаламыз. Ал кітапты оқу барысында енді біздің өзіміздің қиялымыз жаңағы кез келген Голливуд режиссерінен да асып түседі. Яғни өзіңіздің қиялыңызды шындап, кейіпкерлерді ойдан шығарып, жаңағы шынымен де сол кітаптың ішінде өзіңіз бірге еніп кететіндей болып жатады. Сол себептен дағы кітап оқу арқылы бастапқы 10 бетін оқып тартып кетпесе, онда яғни сіздің әлі кітап оқуға деген бейіміңіз ашылмағандығы тек қана осылайынан жүйелі түрде 5 беттен болсын, 10 беттен болсын оқи отыра, оқиғаның желісіне кірген сәтте ғана сіз осылайынан жаңағы шынымен кітап оқыған кезде ләззат алады екенсіз. Жалпы менің өзімнің ең соңғы оқыған кітабым Кобо Абаның, яғни жапон жазушысының «Другое лицо» деген кітап. Тағы да орысша. Енді орысша кітаптарды енді сондай қызықты болғандықтан ба, или өзім сондай әуестенемі білмеймін, бірақ оның желісі де өте қызықты екен. Бір психологиялық та тұрғыдан алуға болады. Бұл біздің кейіпкер, бір кейіпкердің өз бетіне бір кислота төгіп алады, бетінен айырылып қалады. Сол кезде бір маска ойлап табады бетіне. Маска тапқан кезде оның мінезі де өзгере бастайды. Сол туралы жақсы бір жазған екен. Тамаша. Келесі кеңесіміз біздің сіздерге ұсынғымыз келіп отырған бұл міндетті түрде кітап оқып болған соң талдау жасау. Кітапты оқып біткеннен кейін өз ойыңызды жазып отырыңыз, яғни кітаптан түсінгеніңізді, не түйгеніңізді баяндау. Оқыған кітаптан тәжірибе жинап, өзімізге қажет құндылықтарды алу қажет. Осы кеңестерді пайдалана отырып, кітаптың қаншалықты пайдалы болғанын сол кезде ғана түсініп жататын жандар да бар екен. Енді қымбатты көрермен, сіздерге бір кішігірім жаңағы айтып өткім келіп отырған дүние. Бүгін біздің бағдарлама барысында көптеген кітап оқитын ұйымдардың жаңағы мүшелері келетін болады. Яғни өзіміздің қаламызда өздері жаңағы жастар көбінесе, ересек адамдар да бар әрине де, өздері бірге жиналып жаңағы қалада бір жаңағы дәмханада болсын немесе саябақта болсын жиналып, барлығы келісіп бір кітапты алып оқиды екен, бірге жарысып оқып болғаннан кейін отырып бірге сол оқыған кітаптарын талқылайды екен. Осындай жаңағы түрлі ұйымдардың мүшелері бүгін бізде қонақта болады. Солардың жандарын өзінен осы жайлы жаңағы кеңестермен бөлісетін болады. Сол себептен арнамыздан алыстамаңыздар дегіміз келеді. Ал біз өз кезегімізде жай ғана сарапшылардың ұсынып отырған қарапайым кеңестермен дәл қазір сіздермен бөлісудеміз.
Жәнде соңғы енді лайфхакымызбен бөлісіп өтсем. Ең соңғысы бұл кітаппен бөлісу. Кітапты оқып болғаннан кейін достарымызға, құрбыларымызға айтсаңыз, өте бір қызығушылықта оята аласыз. Мысалы, естіп жатамыз ғой, мен осында күшті кітап оқыдым, оның желісі енді керемет, ана кейіпкерді деп сипатап кететін жандар енді көп қой. Сол себептен де бір, ол да бір кітапқа деген бір қызығушылықты арттыратыны сөзсіз. Яғни кітап туралы пікір алмасып, талқылау бұл оқығаныңызды есте сақтауға да көмектеседі екен. Құрметті көрермен, енді келесі кезекте назарларыңызға бүгін ай күнтізбесі жайлы сөз айтып өткіміз келіп отыр. Жалпы ай бүгін бізде тәуешкі белгісінде орналасқан екен. Армандап, жоспарлап қана қоймай, нақты іске кірсен уақыт жетті екен. Қолға алған шаруаңыздың соңы сәтті болып, өміріңіз жақсарады. Бүгін жақсы жұмыс тауып, болмаса жақсы баспанаға көшуге қолайлы уақыт екен. Бұл енді бүгін бізде ай белгісі орналасқан ай жұлдызы тәуешкі болып тұр екен. Ал басқа жұлдыздар бүгінге не дейді екен? Сіз болып, біз болып, бірге болжам айдарын тамашаласақ. Тоқты. Тоқтылар үшін бүгін маңызды шараларды жоспарламаған дұрыс. Егер жоспарлаған оқиғалар кенеттен бұзылса, көңіл күйіңізді түсірмеңіз. Овны. Овнам сегодня лучше не планировать важные мероприятия. Не стоит унывать, если вдруг сорвались намеченные планы или нет энергии для свершений. Торпақ. Торпақтар үшін жақын отбасылық, достық және туыстық қарым-қатынастарды үзбеу керек. Тельцы. Тельцам не стоит терять контакт с близким семейным и дружеским кругом, а также с роднёй. Егіздер. Сәрсенбі күнгі жағдайлар шамадан тыс сентименталдыққа немесе ысырапшылдыққа итермелеуі мүмкін. Близнецы. Обстоятельства среды могут подталкивать вас к излишней сентиментальности. Шаян. Бүгінгі күн шектен тыс тамақтанудан, артық жомарттықтан және эмоцияға толы сәттерден басталуы мүмкін. Бұл тұста қырағы болыңыз. Раки. День может начаться с излишеств, например, тяги к перееданию, лишней щедрости или бури эмоций. Будьте более бдительны. Арыстан. Өз күш-жігеріңізді жинап, денсаулығыңызға байыпты қараңыз. Львы. Копите свои силы и серьезно отнеситесь к своему здоровью. Бикеш. Бұл күні үй шаруашылығына мұқият және достарыңыздың сөзіне сезімтал болуыңыз керек. Девы. В этот день стоит быть более чуткими и внимательными, особенно к словам своих домочадцев или друзей. Есть вероятность повышенной эмоциональности, а на ее фоне можете принять поспешные решения. Таразы. Күні бойы келетін ұсыныстарды қабылдамас бұрын ойланғаныңыз жөн. Сіз дереу емделуге, сапарға немесе жаңа лауазымға келіспеуіңіз керек. Весы. Желательно подумать, прежде чем принимать предложения, которые будут поступать в течение дня. Не стоит сразу соглашаться на лечение, поездку или новую должность. Саршаян. Балаларға, жеке өмірге, шығармашылық салада өзін-өзі дамытуға байланысты ерекше жаңалықтар қызығушылық тудыруы мүмкін. Скорпионы. Особый интерес могут представить известия, связанные с детьми, личной жизнью, самореализацией в области творчества. Мерген. Таңертеңгі уақытта жоғары сезімталдық пен өміршеңдік төмендеуі мүмкін. Сіздің айналаңыздағы оқиғалар осыған себеп болады. Стрельцы. Утром возможна гиперчувствительность или понижение витальности. Возможно, причиной станут события вокруг вас. Тауышка. Бүгінгі күн бумеранг эффектісіне ұқсайды. Кез келген әрекет мейлі он болсын, теріс болсын, ең жоғары серпінмен қайта-қайту динамикасына ие болады. Козероги. День будет напоминать эффект бумеранга. Любые действия, будь они позитивные или негативные, будут иметь динамику возвращаться с первостепенным импульсом. Суқойғыш. Жұлдыздар суқойғышқа күнделікті істерін кейінге қалдырмауға, сондай-ақ денсаулығына қамқорлық жасауға кеңес береді. Водолей. Звезды советуют водолеям не откладывать на вечер рутинные дела, а также заботу о здоровье, если таковая требуется. Балық. Бүгінгі күн ішінде балықтар маңызды жаңалықтарды немесе өздерінің ой-пікірлерін назардан тыс қалдырмауы керек. Рыбы. В течение дня рыб могут ждать важные известия или собственные размышления, которые не пройдут для них бесследно. Тан
шуақты осын қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Және де ендігі кезекте назарларыңызға кітап оқудың пайдасы жайлы бөлісіп өткіміз келіп отыр. Жалпы енді адам баласы үшін кітап оқудың пайдасы шан теңіз екені бәрімізге мәлім. Оны шектеу мүмкін емес екені де белгілі. Алайда дәл қазір біз сіздерді назарларыңызға ең жаңағы пайдалы, ең негізгі деген мәселелерді қарастыра отырып жинақталған жеті пайдасымен бөліскіміз келіп отыр. Бірінші кезекте қазақтың оралымды да ырғақты бай тілін еркін қолдану арқылы кез келген ортада ойыңызды нақты жеткізе аласыз, яғни сөздік қорыңыз ұлғайып, сөйлеу мәдениетіңіз жақсарады. Иә, сондай ақ болып жатқан оқиғасы сырттай баға беру арқылы сараптама жасауға бейімделесіз. Жеке тұлға болу үшін де жеке пікір керек, демекші өзіндік пікір позиция қалыптастыру барысында да кітаптың рөлі үлкен екен. Және де үшінші кезекте миыңыз қоршаған ортадан келген ақпаратты тез қорытып, жылдам анализ жасауға бейімделетін болады екен. Денеңізге физикалық жаттығу қалай әсер етсе, миға да кітап оқу дәл солай әсер етеді екен. Яғни кітап оқу арқылы сіз миыңызды жаттықтырады екенсіз. Иә, кітап оқығанда қиялға беріліп жатамыз. Қиялға ерік беру, оқыған сөзді бейнеге айналдыру арқылы сіздің беймәлім шығармашылық қырларыңыз ашылады. Және ғалымдар өзбек кітап оқитын адамдардың жүйке жүйесі жақсы дамитынын және оларда қартайған шақта жүйке жүйесінің шаршауы, әлсіреуі, үлкен мидың қартаюы болмайтынын айтады. Негізінен кітап оқитын адамдардың үлкен пайызы осы үлкен кісілер ғой. Кітапханада негізінен көбінесе үлкен кісілерді көріп жатамыз, ол кітап оқып жатқандары. Шынымен дағы, келесі кеңесіміз болып жатқан оқиға, сіз сырттай баға беру арқылы сараптама жасауға бейімделеді екен, яғни жеке тұлға болу үшін жеке пікір де керек, демекші өзіндік пікір позиция қалыптастыру барысында кітаптың рөлі үлкен екендігін атап өткіміз келеді. Иә, осы орайда бар ғой, менің бір ең алғашқы оқыған кітабым есіме түсіп отыр. Сайын Мұратбековтың «Жусан иісі». Бұл ең бірінші кітабым емес, ең бірінші кітабым «Адасқандар» кітабы болған. Яғни бұрында «Мөлдір махаббат» деген атаумен белгілі, кейін «Адасқандар» болып қалыптасты. Сәбит Мұқановтың кітабы. Оның үш кейіпкері Бүркіт, Бәтес және Мүсәпір. Әлі есімде сол кітаптың да кейіпкерін де ұмытқан жоқпын. Ең соңында осындай бір сөз жазылған болатын. «О самолюбие, рычаг жизни, на который Архимед хотел построить весь мир» деген сөзі есімде қалып қалды. Ең алғашқы кітап енді есімде қалады деп ойлаймын. Енді осындай бағдарламада жаңа осындай тақырыпты қозғап жатқанда бұл сауалды қою мүмкін емес деп ойлаймын. Өйткені біздің талқылап жатқан дәл қазіргі тақырып бұл соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Валентина, енді өзінің соңғы оқыған кітабын қандай? Және айтқан, мен психологиялық тұрғыдан бір алынған сол Кобабаның «Другое лицо» деген кітапты оқыған едім, бірақ оның алдында бір француздың бір кітабын оқыған болатынмын, «Красное и черное» деген кітап. Бірақ сюжетті маған сәйкес келмеді ма, сондай бір қызықсыз болған еді. Осы тұста айтып өткім келіп отырған дүние, қазіргі таңда байқайтын болсақ, әсіресе жастар қауымы көбінесе кітаптың ішінде осы жаңағы өзін атап өткен детектив, психология және де мотивационный кітаптарды оқығанға жаңағы бейім болып кеткен. Байқайтын болсақ, әрине бұл да көңіл қуантады, өйткені тек қана сөзді қорымызды ғана дамытып қоймай, өзіміздің жаңағы басқа тұрғыдан да дамуымызға, тұлғалық дамуымызға үлкен үлесін қосады. Шынымен де мағандағы осы уақытқа дейін кітап оқу деген дүние бір ауыр дүние болады. Мен әсіресе жаңағы көркем шығармаларды оқу барысында мені жаңағы жалығып кететін бірден. Кейін менің жанрым емес екендігін түсінгеннен кейін қолыма психологиялық тұрғыдағы кітаптарды бір екеуін оқып көрген соң, шынымен де кітап оқу қаншалықты жеңіл екендігін байқадым. Яғни бұл тұста, егер дағы сіз кітап оқи алмай жүрген жандардың бірі болсаңыз, мүмкін сіз әлі де өзіңіздің жанрыңызды кезіктірмеген шығарсыз деп айтқым келеді. Және де қыздар қауымы психология оқығанды мен онша жақсы көреді. Жаңағы отношение деп жатамыз, қарым қатынас туралы, және де жалпы өзінің тұлғалығы жаңағы даму, өз-өзін дамыту, иә, өз-өзінің іштей жаңағы білу үшін қандай жаңағы темперамент деп жатамын, соның барлығын зерттеу мен ойымша көбінесе қыздар қауымына қызықты сияқты. Өзінің жалпы психологиялық кітаптарға көз қарасыз? Иә, менің де психологиялық кітаптарға енді иә сондай әуестігім бар. Бірақ дегенмен де мысалы мектеп кезінде менің оқыған кітаптарым мысалы мектеп бағдарламасында берілетін көркем әдебиетті шығармаларды оқыған едім, бірақ енді ол кезде мұқтаж болды, енді баға алу үшін деген сияқты. Бірақ сол кезде
кезде мен қаты сондай бір қызығушылығым оянды десек те болады көркем әдебиетке. Оның ішінде мысалы жаңаға айтып өткен Сай Мұратбековтың Жусан Иісі кітабы енді жақсы жазылған деп ойлаймын. Оны барлығы оқыды деп ойлаймын негізі. Одан кейін Ғабит Мүсіреповтің әйелдер туралы жазған көптеген мақалалары, Ақбілек деген сияқты кітаптары өте енді мықты жазылған кітаптар деп ойлаймын. Сондай ақ мысалы қазіргі психологияға иә көп тәуелді болып қалдық деп айтсақ та болады. Оның ішінде иә мысалы мен соңғы рет оқығанда Михаил Лобковскийдің «Хочу и буду» деген кітапты оқыған едім. Енді барлығымыз енді сол кітап туралы естіген шығармыз деген ойдамын. Ал менің психологиялық тұрғыда соңғы оқыған кітабым бұл «Сана биігінде жолығу» деген Марғұлан ақаның кітабы. Яғни бұл жерде жаңағы қыздар қауымына тұрмыс құрмай тұрып нені елеп нені ескеру керек деген сияқты дүниелер жазылған. Өзім үшін өте қызықты. Яғни жалпы жаңағы негізгі кітаптың идеясы сол кеңестерден қағидалардан құралған. Иә, сондай ақ мысалы мен тағы бір кітап оқыған едім, бұл Саттар Ерубаевтың «Көшпенділер», өтірік айтамын, «Құрдастар» деген кітабы. Ол кезде мен өзімнің есімімді тауып алдым, Валентина деген. Сол есімді қандай оқиға болады екен деген сол үшін мен оқыған едім, бірақ сонда да қызықты болды. Аяқ жағы енді түсініксіз болып қалды мен үшін. Мысалы біз қазір кітап тақырыбын талқылап жатырмыз ғой. Бұл ретте бір Өрем Шумақтарын оқып жіберсем де артық болмайтын шығар. Мұқағали Мақатаевтың бір өмір туралы жазған бір өлең шумақтары есіме түсіп отыр. Өмір жайлы сұрай бермесе менен, өмірді мен әлі зерттеп көрмеймін. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар. Өмірінен кері кеткен, өлмеген, жалған таңылғанда жалған айып, көлденең ақиқаттың аппақ туын бермеген. Содан сұра өмірді. Нені сезді, нені көрді, не білді. Неге ақылды ақымақтан жеңілді? Неге жылап, біреу жылап, біреу неге көңілді? Тамаша. Енді құрметті көрермен, біз Валентина екеміз әлі де жарысып жармаса өзіміздің жаңағы оқыған кітаптарымызбен бөлісе бере аламыз 2 сағат бойы. Бірақ дегенмен дағы мүмкін сіздердің де біздің де жаңағы қарнымыз ашып дастархан басына жайғасып жатқан жандар болар шығар. Сол себептен дағы құрметті көрермен, дәл қазір назарларыңызға ас болсын айдарын ұсынамыз.
Нұрлы болсын, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде эфирде Алтайдан бағдарламасы, және де қонақта Қадам ұйымының жетекшісі Гүлім Тұрсынханова, және де Қадам ұйымының мүшесі Диляра Қорғалы. Қайырлы таң қыздар, қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң, өте жақсы, рахмет. Енді бірінші кезекте әрине де дәл осылайынан алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің эфирге жайғасқандарыңыз үшін алғыс білдіргіміз келеді. Және де енді өздеріңіз көріп отырғандай, есіп отырғандай, бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы соңғы оқыған кітабын қандай, жалпы кітап оқудың пайдасы қаншалықты, сол жайлы сөз өрбітіп жатқан болатынбыз. Және де сіздердің тараптарыңыздан енді Қадам ұйымы деп айтып жатырмыз. Бірінші кезекте көрермен қауымға түсінікті болып өтетіндей, бұл ұйым неден құралған, қандай мақсатпен құралған, және де ұйымда не істейсіздер, сол жайлы айтып өтсеңіз. Жалпы ұйымның мақсаты ол жас ақындарды басын біріктіріп, өздерін таныту, олардың шығарған өлеңдерін елге, халыққа көрсету мақсатында. Жастар көп қой, қазір өлең оқып жүрген, шығарып жатқан, соларды ары қарай дамыту ұйымның басты мақсаты. Жас ерекшелікке қарамайды. Бізде студенттер, үлкен кісілерде барлығы бар. Тамаша. Яғни бұл ұйымның негізгі мақсаты осындай ақындар, жас балалардың барлығын жинап, бірге жаңағы өнерлерінде өрбітуі. Енді Қадам деп айтып жатырмыз, не себепті атауы Қадам ұйымдарыңыздың? Қадам алғашқы бастама болғандықтан Қадам деп қойдық. Барлығы қорқады. Қадам, бірінші қадам басуға, сол себепті Қадам деп қойдық. Яғни сіздердің ұйымдарыңызға оқушылар келеді, үлкен кісілер келеді, бірге кітап оқиды. Иә, әртүрлі шараларға қатысамыз, ойындарға да, сұхбаттарға да. Көбінесе қандай жастағы адамдар келеді сіздерге? Әртүрлі жастағы оқушылар да бар, студенттер де бар, үлкен кісілер бар. Бірақ үлкен кісілер кішігірім ұялады да, уже жастар үлкенбіз ғой, жастар арасында не істейміз деген сияқты оларды. Жастар мен үлкендер арасында жарыс пайда болмай ма? Жоқ, ондай бізде байқалмаймыз. Иә. Тамаша. Ал енді біз кітап туралы айтып жатырмыз ғой. Ең соңғы оқыған кітап туралы. Енді өздеріңізде бір шама әңгіме айтатын сияқтысыздар кітап туралы. Қандай соңғы? Айтатын болсақ, айтады ғой адам, ең бірінші қашан кітап оқуды доғарған кезінде жалпы ойлауды доғарады деп. Сол себепті минимум айында бір айда бір кітапты оқуды дәстүр етіп алдым. Негізінен күнделікті әртүрлі жүріс тұрысымда көбінде повестерді оқығанда жөн көремін. Оның ішінде Дулат Исабековтың, Оралхан Бөкейдің қысқа-қысқа әңгімелері бар, соларды сүйіп оқимын. Ал негізінен соңғы оқыған кітабым өте ауқымды, Джейн Остиннің «Тәкаппар ғашықтар» деген кітабы. Аударманы бізде мазмұндама баспасы ең бірінші қазақ тіліне аударды. Бірақ та әлем әдебиеті болғаннан кейін оқуға сәл қиынырақ. Десе де қазақ тіліне аударған сан тілі көркем, өте ыңғайлы кітап. Тамаша. Осы тұста бір сауал туындап отыр. Енді Гүлім ханым, сіз өзіңіз осы ұйымның жетекшісіз, ал сіз жаңағы Диляра ханым, бұл ұйымға қалай келдіңіз, бұл ұйым жайлы қайдан білдіңіз? Ең әуелі осы Алтай таңына тағы да бір рубрикаға келгенбіз, сол кезде кезіккенбіз. Ол кезде ең алғаш рет әртүрлі өлең поэзияларды оқу арқылы жалғастырған болатынбыз. Содан кейін 47-ші мектепке қонақ болып бардық. Ол кезде Мұқағали Мақатаевтың үлкен мерейтойы болып, соған үстіне қонақ болып той үстінде түстік. Сол кезде сөйлесіп бір-бірімізбен көбінде Мұқағалидің негізінен жырлары деген жүрекке жетеді ғой. Сол жерде бір-бірімізді танып, жақынырақ сөйлесіп, содан басталды. Әртүрлі іс шараларда дегенде көбірек кездесіп жатамыз. Журналистер бір-бірімізге жақынбыз. Осы Қазақстан Американдық еркін университетінде өзіміз санаулы болсақ та. Соның ішінен осылайынан бір-бірімізден танысып, жақсы сөйлесіп кеттік. Жетекшіміз бар, Аян ағай бізді тартып, бәрімізді. Иә, біздің әріптесіміз деген. Енді осы тұста тағы бір сауал туындап тұр. Жаңағы бір айда кем дегенде бір кітап оқуға тырысам деп айтып өттіңіз. Енді бұл енді үлкен жетістік деп білемін. Өйткені қазіргі таңда осындай қарбалас өмірде осындай кітап оқуға уақыт бөліп, осылай айына бір кітап оқыған ол дағы үлкен жетістік деп білеміз. Өзіңіздің кішігірім бір лайфхактармен, кеңестермен бөлісіп өтсеңіз, осылайынан жаңағы бір айда бір кітап оқуға дағдыландыруды қалай қолға алдыңыз? Бірінші кезекте жаңағы нені ескеру керек, қалай бұны жаңағы
жаңағы бір арнаға түсіру керек деген сияқты. Мысалға мен өз басым қаншалықты кітап оқудың пайдасы бар екенін өзіме жалпы өзінің қазіргі істеп жүрген саламада қажет екенін біле тұра, бір айда бір кітап оқуды әлі жаңағы жете алмай жүрмін ондай жетістікке. Өзіңізден бір кішігірім кеңес болса. Мен әуелі адамның сүйікті жанрын табу керек, бірақ та бір арнаға бір қадалып қалған қағида жоқ. Барлығын басын шалып көру керек, барлық әртүрлі әдебиеттердің ішінде детектив жанры бар, көркем әдебиет бар. Соның ішінен бірінші өзіне керек жанрды табу керек. Одан кейін ең әуелі повестерден бастаған дұрысырақ сияқты, себебі үлкен ауыр кітаптардың сыртына қарағанда негізі оқырмандарға өте қорқынышты көрінеді негізі. Және де одан кейін адам өзіне өте жақсы жағдай жасау керек. Жағдайды жасағанда негізінен керек өзіне керек маркерлер болады, түсті қаламдарды қолданып, ішіндегі цитат, әдемі сөздерді белгілеп отырады. Оның өзі адамға бір релакс жағдай туындатады. Және де бет белгілерді қолданғанды жақсы көремін ішінде. Себебі оған қарап отырғанда тіпті кітаптың өзіне қай жеріне келдім, тіпті ортасына келіп соңғы беттерін оқығандағы сезім ол өте бөлек сезім негізінен. Және де енді осылайынан айына бір рет кітап оқи отырып, сізде не өзгерді өзіңізге, осы кітап оқи отыра не ала алдыңыз, қандай өзгерістер өзіңізде байқадыңыз? Негізінен сол айтатымыз тіл байлық өзгереді, ең бірінші адамның ойлау қабілеті дегенде өзімнен де байқадым, өзгелерден де байқадым. Және де уақытты үнемдеуге болады. Мысалы, тіпті телефонның өзін қуаттап жатқан уақыттың өзінде отырып кітап оқып алатын болсақ, оның өзінде үлкен уақыт кетеді негізінен. Ал кітап оқуды негізінен бір жұмыс деп алмау керек. Себебі адамның өмірінде қалып қалған 10 минут, 15 минуттар өте көп. Кез келген жұмыс арасында, өмір арасында қалып қалады. Соны тиімді пайдаланған сайын адамды сол кітап оқуға өз құштарлығын өз ашылады. Және де қазіргі таңда TikTok, Instagram желісінде BookTok деп айтып жатады. Солайынан кітапты сүйіп оқитын адамдардың көбі соған байланысты өздерінің желілерін жүргізіп жатыр. Соған қараған сайын қызығушылық ояна береді екен. Негізі менің бір білімше әдебиетінің бір сараптамам ба, көбісі мысалы, я үлкен кісілерді алатында болсақ, мысалы, бала кезінде ең көп оқылған кітап ол Том Сойердің Басынан кешкендері. Бұл кітапты оқыдыңыздар ма? Негізінен оқымадым, бірақ та негізінен қалай десе болады. Көбінің аузында жүрген кітаптар нағыз оқырман үшін кейде бір жасырын жатқан бір көлеңкелі тұсы сияқты көрініп тұрады. Себебі барлық айтып кеткен кітапты, тіпті біліп алған кітапты оқудың өзі қызықсыз болып қалады. Ал жасырынып тұрған бір нанның ішінде не бар екен деп оқыған кітапты оқыған ол өте керемет сезім. Енді Гүлім ханым, сізге бір сауал. Жаңағы қадам ұйымына қайтадан ойысатын болсақ, дәл осы ұйымның осы уақыт аралығында сізде жаңағы қандай ауқымды шаралар өткізіңіздер, және де алдыға жоспарларыңыз қандай? Осы 15-ші сәуір Қозы көрпеш баян сұлу ғашықтар күніне орай бізде ауқымды шара өткен болатын. Оған блогерлерден Ануар Айтқалиев пен жары Сара Нұржан қызын шақырған болатынбыз. Өте тамаша өтті, жастардың көңілінен шықты деген ойдамын мен енді. Қандай мәселе қозғалдыңыздар? Қандай форматта өткізілді? Формат ол жерде ақындар болды, жазушылар болды, әншілер болды, әркім сол ғашықтар күніне арналған өздерінің туындыларын айтты. Туындылары біреудің шығармасы емес, өздерінің шығарған шығармашылықтарын айтып берді. Тамаша. Және де осы ұйымға келем, қосылам деушілерге сіздердің тараптарыңыздан қандай да бір талаптар бар ма? Мысалға, біздің ұйымға келіп қосылам деушілерге міндетті түрде айына бір кітап оқуын керек, немесе ақындық қабілетін болу керек деген сияқты талаптар қоясыздар ма? Онда ешқандай талап қоймаймыз. Жалпы ол өздерінің қызығушылықтарымен байланысты ғой. Қызығам дейтін адам ол келіп оқи берсе де болады, қатыса берсе де болады. Ешкімге деген шектеу қойылмайды. Тегін иә, сонда кіру тегін, бәрі тегін. Бәрі тегін істеп жатыр, иә, жастар келсе ғана болды дейсіз ғой. Енді соңғы сауалымыз, жалпы осы ұйымға келген адамға сіздер не бересіздер? Ол жаңағы өзінің білімін қалай ұштайды, неге үйретесіздер, неге жетелейсіздер? Еркіндікке біріншіден, үшіншіден өздерін еркін ұстауы, еркін сөйлеуі, көркемдік жағынан, әдебиет жағынан да жақсы туындылар шығара білуі. Кітап оқығаннан кейін мысалы, тіл байлығы дамиды деп айтып жатамыз ғой, ол сөйлеу қабілетіне қаншалықты әсер етеді?
100% әсер етеді десем болады. Кітап оқыған адам ешқашан жерде қалмайды. Өзіне керекті мағлұматтарын кітаптан алып, бір жерде болсын, сол жердегі және есінде қалған сөздерді қосып айтып отырады сол кітаппен бірге. Тамаша. Енді сұхбат соңында өздеріңізден бір тамаша таңғы тілектеріңіз болса, көрермен қауымға, жақындарыңызға. Бүгінгі эфирге рахмет, сіздерге тек бақыт, шаттық тілеймін. Өмірлеріңіз әрқашан да әнді де сәнді де мәнді бола берсін. Я өте пайдалы бір керемет ақпарат айттыңыздар. Я осындай өскенде осындай ұжымның болғаны өте қуанышты. Себебі қазір я телефон заманы, технология заманы деп жатамыз. Кітап оқыған адам азайып бара жатыр, оны мойындауымыз керек. Я құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Кітап оқудың 10 пайдасы. Қиялыңызды ұштайсыз. Кітап оқып отырып, сіз автор сипаттаған картинаны елестетіп қиялдайсыз. Осылайша қиялыңызды дамытасыз. Фильмге қарағанда кітап қызығырақ екенін түсінесіз. Кітап оқыған кезде толық картинаны елестету үшін сіз өз қиялыңызды пайдаланасыз. Бәрі сіз қалағандай болады. Ешбір Голливуд режиссері сіздің қиялыңыздан артық көрсете алмайды. Адамдар жайлы көбірек білесіз. Жақсы кітап кейіпкерлердің мінезін аша отырып, сізге түрлі адамдардың белгілі бір жағдайларда қалай әрекет ететінін көрсетеді. Машықтан аласыз. Сіз кез келген тақырыптағы ұнатқан ғылыми көпшілік әдебиетті таңдай аласыз. Бағдарламаудан бастап аспаздыққа дейін әртүрлі қызығушылығыңызды машықтандырасыз. Біліміңіз артады. Сіз оқып шыққан әр кітап сізге жаңа білім береді. Осылайша оқи отырып, сіз күн сайын білімді бола түсесіз. Жағдайға әртүрлі бағыттан қарай алатын боласыз. Бір тақырыпты қамтитын әртүрлі кітаптарды немесе сіздің пікіріңізге сай идеясы бар кітаптарды оқи отыра сіз жағдайға әртүрлі көзқараспен қарай алатын мүмкіндікке ие боласыз. Наным сенімдеріңізге күмән келтіресіз. Мезгіл-мезгіл сіздің сеніміңізге күмән келтіретін идеяларға тап боласыз. Бұл сіздің көзқарасыңыздың дұрыстығын тағы бір дәлелдеп, немесе оның дұрыс еместігін мойындатып бас тартуға мүмкіндік береді. Ой өрісіңіз дамиды. Түрлі тақырыптардағы кітаптарды оқи отыра сіз жан-жақты адам боласыз. Әңгімешіл адам боласыз. Түрлі әдебиетті оқу сізді көп оқыған, кез келген тақырыпқа сөйлесе алатын, әңгімелесуші етеді. Өзгенің тәжірибесін қолдану. Кітап авторлары өз идеяларын қалай іске асыратындығы жайлы әңгімелейді. Сіздің сол идеяларды бірнеше сағат ішінде меңгеріп алу мүмкіндігіңіз бар. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирді ары қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға тағы бір қонағымыз келіп жайғасты. Гүлмира Сагидуллина, главный внешнедатный онколог в Восточно-Казахстанской области. Добро пожаловать в нашу студию. Как у вас дела? Спасибо, хорошо, доброе утро. Да, расскажите нам, пожалуйста, вот врачи часто используют такой термин, как онконастороженность. Как вы можете объяснить этот термин? Ну, я хотела бы сказать, что онконастороженность – это в первую очередь ни в коем случае не боязнь онкологических заболеваний, а это знание и понимание тех симптомов, которые могли бы нацелить человека на то, что что-то в организме происходит не то. И надо отметить, что как никто другой, каждый человек знает свой организм, и он должен прислушиваться и знать те признаки, которые могут его насторожить. К примеру, например, вот хотелось бы сказать, если касается, вот, допустим, кожи, если человек обнаружил у себя на коже какое-то новое пятнышко, или было раньше, как это называются, родинки, но вдруг они изменили свой цвет, они стали чесаться, к примеру, там, мокнуть и так далее, то это должно человека насторожить, и ни в коем случае он не должен заниматься самолечением, а необходимо сразу обратиться к врачу. Если человек обнаружил у себя такие симптомы, как вдруг появилась какая-то утомляемость, недомогание, то есть он себя начал чувствовать плохо, отсутствует аппетит, к примеру, потеря массы тела, то это тоже может насторожить. Таким образом, онконастороженность – это знание тех симптомов, которые могут предшествовать заболеванию рак. И также, когда мы говорим онконастороженность, это не только относится каждому человеку, это понятие мы применяем и для медицинских работников. То есть медицинские работники, особенно
это работники первичной медико-социальной помощи, то есть работники семейных амбулаторий, поликлиник и так далее, они тоже должны знать минимальные, так скажем, признаки, также должны знать те виды диагностики, которые необходимо проводить, чтобы выявить у человека данное заболевание. А вот главный способ профилактики онкологии – это скрининг, да? Что вы можете рассказать про это? Ну, надо отметить, что скрининг является одним из эффективных способов выявления онкологических заболеваний. Скрининг в переводе с латыни означает «просеиваю». То есть скрининговую программу, именно в ней участвует здоровое население, которое не жалуется ни на какие там изменения у себя. То есть в определенной возрастной группе люди проходят скрининг, это осмотр. Ну, к примеру, возьмем рак молочной железы. Сегодня у нас в Казахстане реализуется программа, называется «Скрининг по выявлению рака молочной железы», где женщина 40 лет каждые 2 года должна проходить скрининговое исследование с помощью маммографии. То есть и там мы как раз на данном скрининге выявляем те изменения молочной железы, о которых порой женщина даже она и не знает. И таким образом, вот если взять, что у нас по области ежегодно более 46 тысяч женщин должны проходить скрининг. И вот по истечению 3 месяцев этого года уже 36% женщин были охвачены данным скринингом. И вот я хочу, чтобы вы услышали, 22 случая рака было выявлено. И при этом, что отрадно, мы выявили рак более в 60% случаев. Это был ранний рак, это нулевая первая стадия. То есть, когда теперь женщина получит максимально полностью комплекс лечения, и, можно сказать, она забудет об этом заболевании. Если же она не пришла бы на скрининг, то данная опухоль, она бы начала проявляться, ну, еще года через 2-3. И когда пришла бы женщина, она пришла бы уже с жалобами, ее беспокоило бы образование в молочной железе. Поэтому эффективность скринингов, она однозначна. И сегодня помимо рака молочной железы у нас реализуется скрининг на выявление рака прямой кишки и рака шейки матки. И также, как я сказала, эти скрининги, они еще нацелены на выявление не только онкологических заболеваний, а любых изменений в данном органе. И чем больше мы этих изменений выявим у женщины, опять же, когда она о них еще не знает, мы их санируем, мы их пролечим, и таким образом мы предотвращаем возникновение заболевания. Поэтому, вот, пользуясь случаем, сегодня я у вас в студии, я хотела бы обратиться к жителям нашей области именно с призывом не пренебрегать приглашением медицинских работников пройти скрининг и быть здоровыми. Да, мне вот очень интересно, вот, например, сколько лет может формироваться вот эта опухоль? Есть определенный период, вот где он начался и где он завершается? Ну, любое образование, так скажем, оно в зависимости от органа, где это образование развивается. И, как правило, развитие опухолей, допустим, у лиц пожилого возраста, оно более замедлено. У лиц в более молодом возрасте этот процесс происходит быстрее. Поэтому для каждого образования имеется своя, так скажем, свое время роста. Поэтому и вот, как я говорила, скрининговые программы, почему именно периодичность 2 года, да? То есть это как раз то время, когда возможно уже начало проявления этого заболевания. Я же говорю, что порой опухоли, они ведут себя абсолютно безмолвно, этим и коварен рак, что он молчит, пока не начинает расти, не начинает давить на соседние нервные окончания и так далее. И тогда человек начинает это ощущать. И скрининги призваны как раз на выявление вот этих безмолвных, без симптомов форм. И еще один вопрос. В этом году в Казахстане у нас стартует вакцинация от вируса папилломы человека. Расскажите, пожалуйста, как этот вирус связан с онкологией и действительно ли вакцинация способна уберечь от развития разных болезней? Да, действительно, вот сегодня рак шейки матки – это одно из онкологических заболеваний, где доказана его, так скажем, этиология. И существующий вирус папилломы человека сегодня, его очень много подтипов, и именно подтипы 16, 18, 31, они могут вызвать в последующем рак шейки матки. Эта теория, она научно доказана, и необходимо отметить, что уже с 80-х годов это некоторые штаты Америки, Канады, они уже начали
так скажем, проводить работу по профилактике рака шейки матки путем вакцинации против папилломы человека. У нас в этом году, в 2024 году, в рамках комплексной программы по борьбе с онкологическими заболеваниями, также введен теперь новый метод профилактики. Это вакцинация девочек, начиная с 11 лет, то есть до того, как девочка вступает в половую жизнь, ее вакцинируют от папилломы вируса человека и таким образом предотвращают развитие рака. И у нас это планируется в этом году начать с начала учебного года. Да, а вы можете сказать нам, телезрителям, вот какие-нибудь рекомендации, которые они могут вот в дальнейшем относиться к своему здоровью вот с ответственностью? Конечно, я бы вот хотела сказать, что вот профилактика, она у нас делится на два вида. Это первичная профилактика и вторичная. Первичная – это когда мы с вами минимизируем воздействие нашей окружающей среды на развитие данного заболевания. Это образ жизни активный, во-первых. Вот любые заболевания, так скажем, началом являются, когда человек перестает двигаться, когда начинается гиподинамия. Образ жизни, образ питания. То есть использование различных копченых, жирных и так далее, фастфудов, все это в последующем приводит к развитию многих заболеваний. Курение. Это необходимо. Это самое главное, потому что курение сегодня, все считают, что курение вызывает только рак легкого, это не так. Сегодня курение является и шейка матки, рак шейки матки, и рак губы, ротовой полости и так далее. Поэтому не только активное курение, но и пассивное. Электронные сигареты тоже, да, относятся? В любом виде, потому что те канцерогены, которые попадают потом в организм, они являются источниками. Конечно же, необходимо отметить вторичная профилактика, это как раз регулярное проведение профосмотров, это участие в скринингах, это выявление, я еще раз акцентирую, не онкологических заболеваний, а всех изменений в органе, которые в последующем оно может привести. Поэтому мой совет – вести активный образ жизни, знать свой организм, прислушиваться к нему, к любым изменениям. Если это женщины, мы всегда рекомендуем, пожалуйста, ежемесячно, в один и тот же день каждая женщина должна проводить самоосмотр, пальпацию молочной железы, и она может заметить любые изменения. При возникновении каких-то изменений необходимо сразу обращаться к врачу. И последнее я хотела сказать, что сегодня у нас реализуется принцип зеленого коридора при подозрении на онкологические заболевания. То есть без очередей в поликлиниках, в СВА, данная группа пациентов, она должна прямиком быть направлена к нам в онкоцентр. А в онкоцентре есть все условия для того, чтобы оказать высококвалифицированную специализированную медицинскую помощь. Профилактика тоже абсолютно бесплатна? Абсолютно. Лечение, профилактика, диагностика онкологических заболеваний у нас в стране совершенно бесплатно. Да, очень была полезная информация. Спасибо, что пришли, рассказали нам. Да, телезрители должны знать об этой болезни, должны проводить профилактику. Спасибо за ваш совет, дорогие телезрители. Кроме того, көрермендер, біз бағдарламамыздар мен қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізлерге ұзақ ғұмыр берсін, өкпелеймін кейбірісім үшін мен өзімді. Кешірші сен де мені артық кеткен кезімді. Мұңайта саладында, қуанда аладында, өзіңсің махаббатым. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Бағыма сендей адам тұрғаны, жүрегім жалғыз емеспін. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Көңілің түсіп тұрса мұңайма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Жаным, сен мен үшін қымбатты жансың.
кезде тағдырған Күздерім болған емес сені жалғыз қалдырған Қайғысы бол жағынып шарттығым бірге көріп Жүрек мақалатым Сен менің жан дүниені керексің Шынайы қуануға себепсің Бағыма сендей адам тұрғанда Жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін Сын қымбатты көрермен эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Бүгін сіздермен бірге мен Дильназ Еркінбекова және де менің әріптесім Валентина Свириденко. Және де бүгін біз сіздермен бірге соңғы оқыған кітабымыз қандай атты тақырыпты талқылаудамыз. Және де әлі де сіздерден хаттар және хабарламалар күтудеміз. Сол себептен міндетті түрде жазыңыздар, хабарласыңыздар. Экран төменгі бұрышында көрсетілген телефон номерға WhatsApp желісіне жазсаңыздар болады, немесе жаңағы номерге хабарлассаңыздар болады. Яғни соңғы оқыған кітаптарыңыз қандай, сонымен бөлісіп өтсеңіздер болады, немесе жалпы кітапқа қатысты қандай бір пайдалы кеңестеріңіз болса, сонымен де бөлсеңіздер болады. Ендігі кезекте жаңағы біздің жалпы келіп өткен қонақтарымыздың айтуының барлығы бір десек те болады. Жалғыз кітаптың жаңағы берері мол, кітапты оқи отырып, жаңа тек қана сөзді қорымыз ғана емес, жалпы ойлауымыз, дағдымыз барлығы өзгереді деп айтуда. Енді бұл тұста жаңағы айтып өткім келетін дүние, жалпы шынымен де жаңа қолға алып кітапты шынымен оқығаннан гөрі қазір көп жандар енді аудио кітапқа кетіп жатыр деп айтып жатырмыз. Оның әрине де тиімді жақтары да бар, тиімсіз жақтары да бар. Енді мен ойымша тиімді жағы бұл шынымен де жаңағы мүлдем уақыты жоқ жандарға жаңағы сылтау емес, кәдімгіше расымен 24/7 ешбір жаңағы бос уақыты жоқ жандарға бұл өте тиімді сияқты. Яғни бір дүниені жасап жатып, параллельно жаңағы сол дүниені қосып қойып ести берген. Негізі аудио кітаптардың мысалы бір тиімділігін айтқым келіп отыр. Мысалы мен өзім уборка жасаған кезде, үй жинаған кезде бір кино қосып қоям да, соны естіп, көріп, жуып, қолды жуып, істетіп кетсем де, үй жинап. Сол кезде бір аудио кітап тыңдағанда сол маңызды деп ойлаймын негізі. Себебі кино жанрында әрине ол дамып келе жатыр, бірақ дегенмен де кітаптың сюжеті енді өте басқа, және де оны оқитын, айтатын адамдардың өздері де бір ерекше бір сезім береді деп ойлаймын. Және де жаңа байқайтын болсақ, жаңағы осындай кітапты оқу барысында бір кеңеспен жаңағы мейманымыз бөлісіп өтті. Кітапты оқу барысында ең маңызды деген, ең жаңағы қажет деген дүниелерді түртіп алып, жаңағы маркермен сызам деп айтып өтті. Негізінен қазір байқайтын болсақ, көп жандар бұл дүниеге қайтадан қайтып келе жатқан сияқты. Яғни смартфоннан жазғаннан көрі барлығын қолмен жаңағы жазғанды жақсы көріп жатады. Тіпті өзінің күнделікті өміріндегі жаңағы жоспарларының барлығын міндетті түрде кешкісін немесе таңертең отырып ерінбей жалықпай жаңағы күнделіктеріне жазып жататын жандар көп кездеседі. Бұны дағы да мен осы жақын арада әдетіме дағдыма айландырдым, және онсыз қазір мүлдем жүре алмаймын. Мысалға ертеңгі күніме міндетті түрде кешкісін жаңағы күнделігімді алып, ертең осы дүниелерді жазу керек, осыны істеу керекпін деп жаңағы тізім жазып шығамын, және де сол тізім бойынша ертеңде жүремін. Яғни кешкісін қараймын, және де егер де сол тізімде жазылған дүниелердің барлығын орындап қойсам, галочка қойып, өз өзіммен кәдімгі ләззат, рахаттанам десем де болады. Яғни күнімнің осыға өтпегендігін көремін. Психологиялық тұрғыдан негізінен
жаңағы психологтар да айтып жатады, бұл өте тиімді тәсіл, яғни күнделікті өмірде жаңағы өз-өзіңізбен қандай да бір кішігірім енді күйзеліске тіпті түсіп жүрген жандардың бірі болсаңыздар, осылайынан жаңағы күнделікті жасап жүрген тіпті қарапайым мән бермейтін дүниелердің барлығын жазу арқылы мен бүгін осыны жасадым, осыны істедім деген сияқты жалпы күніңізде сіз атқарылған дүниелерді көре отырып өз-өзіңіздің жалпы жаңағы пайдалы бір дүниемен айналысқаныңызды байқап жатасыздар дейді. Бұл тұста енді көп қазір үлкен бір белеске жеткен, үлкен бір деңгейде жүрген адамдардың барлығын берер негізгі кеңесі бұл жоспарлау. Яғни қазіргі таңда не дүниені жаңағы мақсат тұтатын болсақ, арман ететін болсақ, міндетті түрде оны жоспарлы түрде істеу керек. Яғни тек қана санамызда, ойымызда ғана ол қалып қоймай, әрмен қарай алып кету үшін, яғни сол жетістікке жету үшін міндетті түрде қағаз бетіне оны түсіріп, жаңағы поэтапно деп жатамыз ғой, әр жаңағы қадамын жеке-жеке жазып отыру қажет екен. Осы тұста саған Валентина сауал. Осылайынан жоспарлауға өзінің көзқарасын қалай? Өйткені менің әріптестерім, мысалға Мирас және де бұрынғы әріптестеріміз Досжан десек те болады, мен осылайынан ылғи жоспар туралы сөз еткен кезде олар оны теріске шығарып отырады. Яғни бұл бос уақыт, яғни адамның еріккенін ермегі деп жатады. Яғни жазып отырған оны не керек деген, немесе жай ғана смартфонға жаза салмайсың ба деген сияқты жоспарлау дегенге олардың жаңағы қарама қайшы болып келіп жатады. Негізі иә, маған ол өте қажетті нәрсе. Негізі себебі мен өте уақытты өте тиімсіз пайдаланамын, кез келген нәрсені ұмытып кетемін десек те болады. Мысалы бір жиналысқа бару керек болса, оны түртіп алмасам ертең сұрап жатамын, ол қаша не деп бәрінің мазасын алып, сондай бір жаман қылығым бар негізі. Иә, бірақ десек те сол жоспарды құрастырып оны жазғанға өте ерінемін. Сол себепті иә, керекті дүние, иә, Досжан айтпақшы, Досжанды тыңдамай қойыңыздар, ермек емес. Негізі иә, бұл кезде кітаптардың да ерекшелігі деп айтып отырмыз ғой, кітапханаларды да бұл бір мақтап қойғым келіп отыр. Иә, бұрынғы кітапхана мен қазіргі кітапхананы салыстыру әлдеқайда бір тиімді. Себебі бұрынғы кітапханаларда иә, тек қана кітап алатын жер, одан кейін тізімін жасап, одан кейін кетіп қалатын жер ғой. Қазір мысалы біздің Өскеменде иә, бетке ұстайтын кітапханалар бар, оның ішінде отыратын жері де бар, өте әсем сәнделген, өте көрерменге де, оқырманға да өте қатты ыңғайлы. Сондықтан әртүрлі шаралар ұйымдастырып жатады. Сондықтан қазіргі таңда адамдарға деген құлшынысты арттыру үшін, өздеріне тарту үшін әртүрлі әдіс тәсілдерді ойлап тауып жатыр. Бірақ дегенмен де иә, адамдар енді аз келіп жатыр, оның қызықпайтындары да бар. Иә, тегін дүниеге әрине де келе бермейміз, бірақ енді егер бір тегін болса иә, ол да бір қиындық түсетіні анық деп ойлаймын. Шынымен дағы жаңа өзің атап өткендей, өзіміздің өміріміздегі енді ең бір бетке ұстар деп айтар кітапханалар әрине де бұл Пушкин атындағы өзіміздің облыстық кітапханамыз және де Орхан Бөкей атындағы кітапхана. Иә, бұл кітапханаларда расымен дағы осы қанша болды, соңғы уақытта байқап жатырмыз, түрлі әдістерді ойлап табу арқылы жаңағы оқырмандарды шақыруда, әсіресе жастар қауымына барлық жағдай жасалған деп айтсақ болады. Яғни сіз кітапханаға барған кезде тек қана кітап оқып қана қоймай, расымен дағы демалып, түрлі жаңағы үйірмелерге қатысып барлығын біліп қайта аласыздар. Яғни бұрынғыдай кітапханада тек қана қазір кітап алып қайту емес, сіз тілді де меңгеріп қайта аласыз. Менің білуімше жаңағы сол кітапханада ағылшын тілінде, француз тілінде кәдімгіше тегін үйретеді. Иә, кейбір жандар оны курсқа барып жаңағы ақылы түрде өтіп жатса, біздің кітапханаларда бұл дүниені сіздер тегін пайдалана аласыздар деген сияқты. Сол сияқты жастарға, оқушылар қауымына қазіргі ең өзекті болып жатқан мәселелердің бірі бұл бізде жасанды интеллект деп жатырмыз. Дамып келе жатқан, қарқынды дамып келе жатқан саланың бірі осы саланы кіші кезден, яғни оқушыларға үйрететін арнайы жаңағы адамдар да бар. Яғни кітапханада мультимедиа жатыр, соның барлығының негізін ескеріп қарайтын болсақ, сіздер кітапханаға бару арқылы тек қана жаңағы сол аталмыш сөздік қорларыңызды немесе ой өрістеріңізді ғана дамытып қоймай, жан жақты қазіргі таңда қажет дүниелердің барлығын өздеріңізге алып қайтуға болады дейміз. Негізі мен өзім жасанды интеллект деген негізі біраз қорқады екенмін. Себебі қазір иә, жасанды интеллекттің тиімді жақтары бар, бірақ дегенмен де өте сондай бір үргі керек нәрсе деп ойлаймын. Себебі сондай компьютерлік, енді компьютердің бір программасы және адамның ми құрылысы екеуі екі түрлі нәрсе ғой. Сондықтан компьютерлік бағдарлама адамнан 5 есе жоғары деп ойлаймын. Сондықтан да қорқатын жағдайымыз бар.
Яшмен дағы енді не дүниенің болса да, оң және де теріс жақтар болып жатат. Оң жақтар әрине де оның көп, өйткені оның арқасында қазір көп деген жаңағы адамдардың жасап жатқан, атқарып жатқан жұмыстары жеңілдеп жатыр бір шама, өйткені жасанды интеллект арқылы ауыр жұмыстың барлығы қазір сол бір жаңағы роботтар арқылы жүзеге асып жатқандығын байқауымызға болады. Теріс жақтарын әрине де енді байқаңыздар дегіміз келеді. Ол қазіргі таңда көп естіп жатқан дүние бұл алаяқтық, осы жасанды интеллектті тіпті алаяқтыққа қолданып жүрген бір шама енді жандарды кездесіп жатыр. Сол себептен бұл тұста енді мен ойымша өз-өзімізді жаңағы қауіпсіздік шараларын қолдану арқылы өз-өзімізді сақтайтын болсақ, сақтанған жаңағы дұрыс деп айтқым келеді. Яғни өзін атап өтпекші, теріс жақтар әрине бар, бірақ дегенмен дағы жақ оны жағын ғана ескеріп қоймай, дұрыс жағына пайдалана білу керек дегіміз келеді. Сондай-ақ мысалы қазір иә, мектеп оқушыларына әсіресе бір қиындау болатын сияқты, себебі қазіргі мәтіндер иә, белгілі бір жобаны ұйымдастыру үшін жасанды интеллектке де жүгіне алады иә. Ол да бір қауіпті деп ойлаймын, себебі адам өзін ізденбесе, өзі бір кітапханаға барып архивтерді қопармаса, жай ғана компьютердің алдына отырып жасанды интеллектке ғана сүйенсе, ол өте бір теріс жақ деп ойлаймын. Және де жаңа өзін атап өткендей, бағдарлама барысында қазіргі таңда оқушылардың тіпті кітабында байқайтын болсақ, бұрынғы кезде біздегі сияқты тек бұрынғы кезде демей ақ қояйын, мен біз оқыған кезде жаңағы шынымен қазіргі кітаптардың айырмашылығы жер мен көктей десек те болады. Өйткені тіпті кітаптың ішінде қазіргі QR кодтардың өзін байқауымызға болады. Бұрынғыдай жаңа бізде кітаптың артында диск тұратын болса, қазір барлық кітаптың ішінде QR кодты байқауымызға болады. Яғни оны сканерлеу арқылы тіпті оқушылар жаңағы электронды кітаптардың барлығын көре алады. Иә, бұрында мысалы иә, біздің жақсы көретін мультфильмдерді иә, біз соны жай ғана да бояйтын бір жас краскаларда ғана көре беретінбіз, оларды қиып жабыстырып ең әдемі сондай ең жақсы бір көріп жүрдік та. Ал қазір мысалы әртүрлі керекті бір мультфильмдерді қағазға түсіріп оны кітап жасайды, оны таратады, ойыншық жасайды деген сияқты иә. Мысалы біздің кезімізде иә, егер сондай ойыншықтар шықса, кітаптар шықса әрине де қуанатын едік, сүйіп оқитын едік, бірақ дегенмен де қазіргі кезде оқушылар тек қана мультфильмді теледидарда немесе телефоннан ғана көргісі ынталандырып жүргенін байқауымызға болады. Және де осы тұста тағы бір айтып өткім келетін дүние, дәл осы Оралхан Бөкей кітапханасында оқушыларды бірінші кезекте кітапқа баулиды, оқытады, содан кейін сол кітап желісі бойынша оқушыларға сурет салдыртады екен. Яғни кейіпкерді олар қалай көреді, сол кейіпкерді салу арқылы 3D принтер арқылы сол кейіпкердің жаңағы түрін шығарып бере алады, немесе мультимедиа жаңағы саласында олар өздерінің ойлап тапқан кейіпкермен кәдімгіше кітап желісі бойынша мультфильм құрап жасайды екен. Әрине бұл бірінші кезекте оқушыны кітапқа баулайды, екінші кезекте оқушының жаңағы ой өрісін, жаңағы заман талабына сай оның өсуін дағы дамытады екен. Мысалы маған Оралхан Бөкейдің бір локациясы ұнайды. Ертіс өзенінің жағасында иә, сондай әдемі бір әдемі жерде тұрған кітапханаға келетіндер болса, мысалы иә, әдемі бір көрініске тап болады, себебі бұл тек қана кітап оқып қана қоймай, әдемі фото селфи жасауға да өте үлкен мүмкіндік бар. Әсіресе қазіргі жастарға бұл мүмкіндік өте қызық деп ойлаймын. Және де осы жақында ғана Венгриядан бір елші келіп, мысалы университетке өзінің бір Питотидің бір кітабын табыстаған еді. Ол дегеніміз сақтардың да мысалы мәдениетін жазып кеткен екен, тарихи бір өлкеге ауысып сондай бір әңгімелерді, тарихи бір тұлғаларды кітапқа түсірген екен. Олардың да бір берері бізге өте маңызды, берері мол, себебі біз мысалы тарихымызды көбінесе біле бермейміз, оқи бермейміз. Қазіргі кезде иә, кітаптар дамыса да жанрлары әртүрлі, бірақ тарихи кітаптардың бір саны азайып бара жатқан сияқты. Шынымен дағы. Ал енді құрметті көрермен, біз бұл тақырыпты әрмен қарай да талқылайтын боламыз. Дегенмен дәл қазір назарларыңызға Сержин арнайы дайындаған топ 5 арнамызды, айдарымызды ұсынғымыз келіп отыр. Доброе утро, дорогие телезрители! Представляем вашему вниманию топ-5 видео из социальных сетей. Тяжелая ситуация с паводками все еще сохраняется в Атырауской области. Так, спасатели, полицейские и волонтеры продолжают спасать не только людей, но и домашних животных. Спасение хомяка от наводнения растрогало пользователей социальных сетей. Давайте вместе посмотрим. Беги, спасайся. Девочка, которая помогает своему папе, умилила весь Казнет.
Она не видит, но чувствует клавиши. Незрячая бабушка, которая играет на фортепиано, растрогала пользователей социальных сетей. Впервые посетила Америку в 82 года. Видео о Пашке, которая гуляет по вечернему Нью-Йорку, удивило пользователей социальных сетей. Давайте вместе посмотрим ролик. На этом наш топ подошел к концу. Желаем вам продуктивного дня. До новых встреч! Таң нұрлы болсын, қымбатты көрермен, қайырлы таң дейміз. Жаңадан қосылған көрермен болса, сіздермен бірге эфирде Алтайдан бағдарламасы, және де бүгінгі біздің бағдарлама тақырыбымыз соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Я мен жаңа келген қыздардан да сұрап қалып едім. Қазіргі кезде көп сұрап жатам ғой бір кісілерден. Мысалы, кітапханаға баратын бір үлкен кісілерден сұрап жатамын. Том Сойер кітабын оқыдыңыз ба деген сияқты. Бәрі сол кітапты мақтап жатады. Негізі, я мен де оқыған едім. Том Сойердің бір үлкен бір ғалымдардың зерттеулерінше, оның бір Том Сойердің бір кішкентай кезінде ойлап тапқан әдістерін енді ғана бір жақсы жоба ретінде қарастырып жатыр. Яғни ол күш көрсетпей, яғни басқаларды жұмысқа жұмылдыру деген сияқты бір позицияны ұстап алғандықтан, оны ғалымдар жақсы бір әдіс ретінде қарастырып жатыр екен. Тамаша. Енді қымбатты көрермен, біз бұл тақырыпты әрі де жалғастырамыз, бірақ дегенмен дағы қазір, дәл қазір назарларыңызға біздің әріптестеріміз дайындаған сіздер үшін арнайы айдарымызды ұсынғымыз келіп отыр. Бірге тамашалап алайық, қайтадан сосын сіздермен қауышатын боламыз. Біз Аппа екеуміз сендерді апарып тастай аламыз. Қой жоқ, мына маңға бас құбыжыққа отырмаймын. Сонда сені басқа құбыжық үйге апарып тастайды деп күтіп отырсың ба? Оны күткенше дейін қатасың ғой. Иә, қазір анимеге қызығушылық танытатын жасөспірімдер көп. Аз уақыттың ішінде көпшіліктің көз айналған алған таңғажайып кейіпкерлер енді қазақ тілінде сөйлейді. Елімізде алғаш рет жапон туындыларын аударатын дубляж студиясы құрылды. Мұнда мультипликаторлар қалай жұмыс істейді, ендіше бірге көрейік. Әрі қарай өтпейсің. Мені байқадың ба? Аниме кейіпкерлерінің эмоциясы мен көңіл күйін дәл жеткізе білуде шеберлік. Ол кез келгеннің қолынан келе бермейді дейді дыбыс режиссері Диас Балаби. Соған сәйкес актерлерге қойылатын анименің өзінің энергетикасы бар да. Энергетика ол қалай болады? Оларда айқайлайды көп. Ашу болады, қырғын, төбелес болады деген сияқты нәрселер болады. И соны олар жапондықтар жан дүниесімен дыбыстайды да, сонша жүрегімен дыбыстайды да. Фирая сенсей берген маған екі нәрсені, ол мұнара сынған және менің атым. Дубляж деген енді ол ерін келтіру, аудармасы жақсы болу, сапалы болу, адаптациясы болу, бәрі түсіне білетіндей болу керек та. Анименің ерекшелігі сода, эмоциясы көп, сондықтан көргісі келеді бәрі. Қане достар, мұқтап ұстаңдар. Апа, шап-шап! Ерекше фишкаңызды қазір көрсетіп бере аласыз ба көрерменге? Әлеуметтік желі арқылы жаталып қалған менің бір кейіпкерім бар. Ол оның есімі Танжиро Камадо. Сәлем, менің атым Танжиро Камадо десем бәрі таниды. Анимациялық туындының көрермен жүрегіне жол табуы сапалы аудармаға тікелей қатысты. Жоба авторларының бірі Мақсат Арзаман бізді тәржіма жұмысымен де таныстырды. Аудару барысында біз глоссарий жасап алуымыз керек. Глоссарий ол сөздік терминдер, ішіндегі терминдердің сөздігі. Мысалы, аватардың дыбыстамасында әр туындыға бөлек сөздік керек. 100-200 сөз шығуы мүмкін. Мысалы, ағылшынша бендинг деген сөз бар, ол бүгу тура мағанда. Бүгу, оны аватарда бір сиқырдың бір түрі ретінде қолданады, бірақ оны сиқыр деп атамайды. Біз оны ию деп аудардық. Бүгу емес, ию. Мысалы, бас ию деген бір нәрсені игіздіру, суды ию, от ию. Ауа, еу. Мамандар мультфильмді дайындауға бір айдай уақыт жұмсайды. Себебі оның әрқайсысы ауыз екі тілде дыбысталады. Мысалы, барады деп жазылады, бірақ барат деп айтылады ғой. Сол сияқты қысқартулар бар. Ғой, мысалы, ғо деп қысқартулар, мысалы, барады ғо. Дыбыстаушылар жайында не айтасыз? Қызығушылық көп па? Жастар тарапынан әсіресе болатын шығар көп? Жалпы қызығушылық өте
көп негізі. Тыбыстағымыз келеді деп жазатындар көп. Түсікті болғанда біз шетелдің туындыларын отырамыз. Оның ішінде америкалық сериалдар, фильмдер, оның ішінде жаңағы аниме болуы мүмкін, Жапонияның туындылары. Бізде енді мультфильмдер болады олар, оларда аниме болғанмен бізге енді қазіргі жастардың сұранысында бар ол. Сол үшін біз сондай танымал туындыларды алуға тырысамыз. Әлі де шансын бар дейсі ғой. Сондай қазір шетелдіктер арасында да отандық дубляждың ілгерілеуіне үлес қосып жатқандар аз емес. Жақында желіде америкалықтардың әлемге танымал фильмдерді қазақ тілінде дыбыстаған бейнеролигі тарады. Маған дыбыстау ұнайды. Осының арқасында жаңа сөздер үйрендім. Мен дипломатпын. Қолға алған қайысты болмасын сүйіспеншілікпен атқаруға тырысамын. Бұл америкалық фильмдердің қазақша нұсқасы болды. Бірақ біз бұған дейін қазақ киноларының үзінділерін ағылшын тіліне аудардық. Менің сүйікті фильмім «Жау жүрек мың бала». Оны ақышта жүрген кезімде көргім. Білесіз бе, менің ойымша дәл осылай басқа тілді меңгеріп алуға болады. Дубляж саласы елімізде қарқынды дамып келеді. Сарапшылар бұл ретте әуесқой дыбыс студиялары да көп болуы қажет дейді. Осылайша қазақша контент санын арттырып, отандық фильмдерді шетелдік прокатқа шығаруға мүмкіндік бар. Айтуға болады? Таңғы уақыт осын қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Эфирімізге келіп жайғасқан меймандарымызды келіп жетті. Таныстырып өтетін болсам, кітаппен Өскемен оқырман клубының мүшелері Жансая Айқынқызы, Айсұлу Берікқызы, және де Жанерке Кенжебекқызы. Қайырлы таң қыздар, қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң, өте керемет. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Бірінші кезекте әрине сіздерге дағы алғысымызды білдіргіміз келеді. Осылайынан алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің эфирге жайғасқандарыңыз үшін. Енді бүгінгі біздің бағдарлама тақырыбымыз, естіп жатқандарыңыздай, көріп жатқандарыңыздай, соңғы оқыған кітабыңыз қандай деп жатырмыз. Яғни, кітапты оқу, кітап оқудың пайдасы жайлы осы төңіректе бүгін сөз етіп талқылап жатырмыз. Енді бірінші ұйыммен танысып өтсек, кітаппен Өскемен оқырман ұйымы клубы деп жатырмыз. Бұл клуб неден құралады, бұл клубта не істейсіздер? Бірінші сол жайлы айтып өтсеңіздер. Бұл енді естілерді білетін шығарсыздар, бірнеше рет айтылды ғой. Соның ішінде құрылған ұйым кітаппен Өскемен. Кітап оқитын жақсы көретіндер көп, мысалы содан кейін сөйтіп ашайық деп шештік, өзара бастадық. Мен мысалы орысша оқығаннан кейін мүлдем қазақша кітап оқымаған. Шынымен де ұят, бірақ шетелде солай. Бірінші талқылауға мен оқымай келдім, жай тыңдайын деп, қалай екен. Мені қатты қызықтыр жерді, келесі кітапты оқып, маған өте қызықты болды. Шынымен де қатты... Тартып кетті? Иә, тартып кетті. Қазір бізде 4-ші ай жиналамыз. Сіздер де келіңіздер. Жалпы қандай жобалар ұйымдастырылып жатыр осы? Естілер деп айтып қалдыңыз, қандай жоба ұйымдастырып жатыр осы ұйымда? Этнокөзді бәрі біледі. Этнокөз, қазіргі қатысушыларымыз көп десек те болады. Кітаппен Өскемен. Соның ең бір жақсы бір қатысушыларды айтсаңыз, ең белсенді. Бізде кітаппен Өскеменді басқаратын Елдос Әділбекұлы сол ұсынған болатын. Оны қазір қыздарда айта кетер. Енді бір сауал сіздерге. Жалпы бұндай ұйымдарды, енді кітап оқитын оқырмандардың клубы жайлы өз басым бұл уақытқа дейін мүлдем естіп көрмеген. Осы жақын арада ғана естіп жатырмын, осындай ұйымдардың бізде өңірімізде ашылып жатқандығын. Оған дейін тек қана осы шетелдің кинофильмдерінде ғана осындай ұйымдар қосылып, бірге бір кітапты алып, талқылап, оқып, жаңа бөлісіп жатады. Енді өздеріңіз жалпы атмосферасымен бөлісіп өтсеңіздер, ұйымда сіздер бірінші кезекте не істейсіздер? Бірге отырып кітап таңдайсыздар ма? Әлде сіздерге бекітілген бір кітапты береді ме? Жалпы ұйымның процесі қалай өтеді, сол жайлы айтып өтсеңіздер. Ұйымның процесі негізінде біз барлығымыз бірігіп кітап таңдаймыз, таңдап аламыз. Содан кейін мысалы бір ай уақыт беріледі. Сәуір айының бірінен бастап 30-ына дейін біз қазіргі кезде оң қол Төлеген Әбдікұлының оң қолын талдауға берілген. Осы сәуір айының 30-ына талдау болады.
атмосфера өте керемет. Біз ол жерде өз ойымызды айтамыз. Негізінде кітап талқылау барысында адам өзі оқыған кезде басқа, және де талқылаған кезде басқа адамның ойын қараған кезде ойлаймыз, а, мына жерде былай екен ғой, басқа жақтан көзқарасымыз, ой пікіріміз өзгереді. Сонда сіздер бұл ұйымға айына бір рет жиналып тұрасыздар, иә? Иә. Айына бір рет кітап таңдайсыздар, келесі айда бірдей кітап таңдайсыздар, иә? Иә, бір кітапты ақылдаса отырып, дауысқа салып, бір айдың ішінде бір кітапты талдаймыз. Ал оқымай келсеңіздер? Оқымай келсек, ол жерде қарап отырамыз бір-бірімізге. Ол келесі жолы оқуға тырысады, өйткені өте қызықты өтеді бізді талқылауға. Ал көбінесе қандай жанрдағы кітаптар оқылады? Әдеби кітаптарды талдаймыз. Оның ішінде қандай кітаптар? Ішінде біз осы қазақ әдебиетінің ең бірінші талдаған кітабымыз «Атау керек» болды. Екінші талдаған кітабымыз «Сүйекші» деген сияқты Дулат Исабековтың. Бізге ұнаған қызықты деп, мысалы, мазмұнын білетін болсақ, сол туралы аламыз. Үшінші кітабымыз бізде «Шұғаның белгісі» болды. Сол сияқты ары қарай кете береді, мысалы, ой тастайды бір жерден бір адам, осындай кітап, осыны талдап көрейік, осы кісінің шығармасы жақсы деген сияқты, сондай оймен. Бәріміз талқылаймыз, жаңағы талқылау бітеді ғой бізде айдың соңында. Содан кейін келесі кітапты талдау барысында сол кезде дауыс береміз. Ал талқылау барысында жалпы кітаптың өздеріңіз түсінген дүниеңізбен бөлісесіздер ме, мазмұнымен бөлісесіздер ме? Дебат болып кете ме? Иә, жалпы талқылау барысы жайлы айтып өтсеңіздер. Жалпы осы кітап пен Өскемен клубы қаңтар айынан бастау алған болатын. Содан бері қазір тынымсыз жұмыстарды атқарып, белгілі бір дәрежеге дейін жетіп келе жатырмыз. Жалпы кітап пен Өскеменге жиналған кезде жаңағы ай басында кітап таңдалып, соңында қорытынды болады. Қорытындының өзі ерекше форматта, яғни электронды сұрақтар анкета түрінде. Жалпы бір адам жасайды көбіне, бізде оны елдосаға мойын алып жатады, елдосаға жасап алып келеді, слайдпен және де сол сұрақтармен. Біз ай соңында келіп, сол сұрақтарға жауап береміз. Сол арқылы кітапты қаншалықты түсініп оқыдық, немесе тағы да басқа сұрақтарға жауап бере аламыз. Сол сұрақтарға ең көп әрі тез жауап берген оқырман сол келесі айдың таңдалған кітабын сыйлыққа алады. Осы арқылы бір-бірімізге мотивация беріп, кітапқа деген құштарлығымызды ашып жатамыз. Тамаша. Шынымен дағы, жаңағы кәдімгі мотивация, иә, жеңген адамға сіздер сол бір кітапты сыйлыққа беріп жатасыздар. Және де тағы бір сауал, біз жаңа Валентина екеніміз бағдарлама бойы талқылап жатырмыз. Кітапты кәдімше қолға алып оқисыздар ма? Жоқ, әлде берілген кітапты электронды түрде оқисыздар ма? Яғни сіздерге кітап таңдалынады, содан кейін осы кітап табыстала ма? Жоқ, әлде өздеріңіз әрмен қарай іздестіріп оны қарайсыздар ма? Қазіргі кезде негізі дамыған заман ғой, электронды түрде де көп. Бірақ біз барлығымыз қолымызға алып сатып алуға тырысамыз. Сатып алып, жаңағы оның иісін сезіну, парағын, әрбір парағын ашу, бәрібір де басқаша сезім электронды кітаптан оқыған кезде, оқығаннан қарағанда. Сондықтан біз әрқайсымыз әрбір кітап сатып аламыз сол кітап басталған кезде. Ал енді осы кітаптың желісі бойынша, иә, тек қана осылай әдеби кітаптарды ғана оқисыздар ма? Психология сияқты қазіргі кезде жаңадан жанрлар шығып жатыр ғой, детектив сияқты. Оны бізде қазір енді басталып жатырмыз ғой, енді тәй-тәй басып келе жатырмыз, ары қарай уақыт көрсетеді. Әзірге қазақ әдебиетінен бастадық. Сонымен қатар біз қазақ әдебиетін кітаптың ішін ғана талқыламай, сол автор туралы мағлұмат, автор туралы қызықты факты деген сияқты жаңағы презентация дайындап алып келіп, сол туралы түсіндірме жұмыстарын өткіземіз. Мысалы, бір адам ол туралы білмеуі мүмкін, бір адам біледі деген сияқты, сол жайында оның қандай шығармалары бар, қайдан туып өсті деген сияқты сондай ақпараттармен бөлісіп кетеміз. Ал енді осы этноквиз туралы сұрағым келіп отыр. Осы қандай, қанша, көп қатысады деп айтып кеткен болатынсыз. Жоспарда қандай жаңадан бір жоба ұйымдастырасыздар ма осы туралы? Әлде сол дәстүрлі бір этноквиз жүре бере ме? Қашан болады алдағы жоспарда? Бізде Валентина квиздардың несі қызығушылығы өте жоғары. Қатыса беремін, иә. Біз этно деп өзімізге шектеу қойдық. Біздің Өскемен көзін білесіздер, иә, Дарынағанікі. Оныкі толықтай алынады да, біздікі этно деп Қазақстанды алып тұрмыз. Қазақстанға байланысты ақпараттарды. Бізде енді Семейде өткізу жоспарда боп тұр, Астана боп тұр, Алматы боп тұр.
соқалыларда өткізіп, өзімізді көрсеткіміз келеді. Ең үлкен жоспарымыз сол. Ай сайын өткізіп тұрамыз. Дайындығы өзі негізі оңай емес, бірақ қызықты. Ал енді кітаппен Өскемен клубына қанша адам қатысады? Ай сайын әртүрлі негізі. 15 адам жиналамыз. Оның өзі бізге енді бастамамызға жаман емес. Жаман емес. Жаңадан оқырманыз дейсіздер, иә? Әрине, шақырамыз, иә. Біз Валентина екеміз келіп тұрмыз деп. Шақырыңыздар бізді. Осы айда көп келеді деп күтіп тұрмыз. Оң қолды тақылауға. Тамаша қыздар, енді өкінішке орай бізде эфир уақыты шектеулі, бірақ дегенмен осындай құнды деректермен, мағлұматтармен бөлісіп өткендеріңіз үшін сіздерге үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді. Жасап жатқан дүниелеріңіз әрмен қарай үлкейіп, Өскемен мен кітап ұйымы үлкен бір ұйымға айналып, жаңағы 15 адам деп жатсыздар, енді ашылғаны болғандықтан әрмен қарай жалғасын тауып, үлкен белестерді бағындырып, сандарыңыз 100-ден аса беріңіз дегілеріміз келеді. Ал қымбатты көрермен, біз сіздермен кішігірім айдарымыздан кейін қайта қауышатын боламыз. Мінекей жаңа ғана 40 жігіт шығармасы орындалды, құлақтың құр шыңғандыратын әуезді әнді тыңдағанда денең бір түршігіп қоя береді екен. Халықтың ұлттық өнерге деген зор ықыласын қошеметінен ақ байқауға болады. Мен сіздерге бір қызық ақпарат айтып өтейін. Тұран тобы бұған дейін 100-ден аса мемлекетте 3000-нан аса концерт беріп үлгерген екен. Және 60-ға жуық аспапта өнер көрсеткен. Осы тамыр концертіне дайындық, шыны керек концерттерінің шетелде көптігіне байланысты. Физикалық тұрғыда ошақта болып ұйымдастыру кішкене қиынға соқты. Дегенменен толық 2 ай дайындалдық деп айтуға болады. Тұран тобымен қатар Салтанат, Гүлдер, би ансамбльдері де бір сахнада бас қосады. Олай болса қазір мінекей санаулы минуттар ғана қалды. Биші қыздардың да пікірін сұрап біліп көрейік. Дайындық өте қызу жүрді. Біз бір айдай уақыт дайындалдық. Сын Алматыға келіп 22-сінен бастап бірлескен дайындықтар болды. Енді бүгінгі образыңыз ерекше екен. Кімді сомдайсыз? Рахмет. Бүгінгі образым Умаяна образында. Яғни Умаяна, білесіздер, көне түркі ескерткіштерінде де, жазбаларда да кездеседі. Концертте бізде 60-қа жуық Салтанат мемлекеттік би ансамбльдің әртістері, ұлдар, қыздар өнер көрсетеді. Шараға қаңтар айынан бастап дайындалдық. Өйткені көптеген музыкалық материалдардың барлығы жаңадан. Бүгінгі концерттік бағдарлама көңілдеріңізден шықты ма? Жалпы ұнады ма? Өте ұнады, өте ұнады. Керемет. Өте қатты әсер алып тұрмын. Ұлттық рухты оятатын концерт болды. Тұран біздің бренд, қазақтың бренді. Осы жолғы концерт ерекше болды. Форматы ерекше екен. Хореография, постановка, музыка бәрі өте күшті болды. Денем тітіркеніп, арқам қозып отырдым осы кеште. Алдар концерттің аябай жақсы болды, маған жақты. Ең жақсы концерт болды балдар. Көрерменді көңілді қылып, рухтандырып кетті. Бұндай қазір топтар тапшы, қазақтар жасай берді. Халқымыздың музыкасын дамытып жатқан үлкен азамат ағаларымыз, біздер артына келе жатқан ұрпақтар аман болайық. Осылай қазақ музыкасы жасай берсін. Тұран тобы мен үшін жаңа ашылулардың бірі болды. Келгеніме өкінбеймін, өте жақсы әсерде тұрмын.
қазақтың музыкалық аспаптарын, қазақтың музыкасын барлығын әлемге танымал етіп жүрген топ сондықтан өте керемет, өте жоғары деңгейде өтті. Қуаныштымыз келгенімізге. Концерттік бағдарламаны неліктен тамыр деп атадыңыздар? Тамыр деп аталуының үш себебі бар. Ең біріншіден, бұл сөздің этимологиясына біз көз жүгірттік, себебі қазақтың көне сөзі ретінде, түркі мәдениетінде де бұл тамыр сөзі дос немесе бауырластық бір сезімді білдіреді. Екіншіден, тамыр дегеніміз енді баршамыз білеміз, ол ағаштың тамыры. Тамырдан ағаш нәр алып, тамырдың арқасында өсет, өнет. Және үшінші себебі жаңағы адамның тұла бойындағы барлық ағзаны толықтай қамтып, толықтай жаңағы өміршеңдігін қамтамасыз етіп тұрған бұл біздің 62 тамырымыз. Сондықтан да осы үш түсінікті қоса келе, біз осы түркі халықтарының бірігуі, түркі халықтарының бір болуы, бір-біріне бауырластық сезімінің ұлғаюына және де руханилығының ұлғаюына көп көңіл бөліп отырмыз. Бұл концертіміз толықтай жаңа шығармалардан құралған. Мұндай тұранды, мұндай форматта ешкім естімеген. Біздің өзіміз үшінде бұл таза бір эксперимент ретінде болып отыр. Енді алдағы жоспарларға тоқталсақ, Алматыдан кейін қай қалаларда жалғасын табады концерттік бағдарлама? Су жаңа жобамыз. Әрі қарай Түркия басқа да тұран мемлекеттерінде өзінің жалғасын табады деп жоспарлап отырмыз. Таңшы уақыты болсын, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Эфирде Алтай Даны бағдарламасы. Бүгін бізде эфирде қонақта Кітап Алу Өскемен клубының мүшелері Ақмарал Елтай қызы, Ботагөз Нұрғали қызы және де Талғат Қашқынбаев. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Бірінші кезекте енді үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді. Осылайынан алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің эфир төрімізге жайғасқандарыңыз үшін. Сұхбатқа көшпес бұрын көңіл-күйлеріңіз қалай жеттіңіздер? Көңіл күйіміз жақсы, рахмет. Таңымыз арайлап атып жатыр. Ал енді өздеріңіздің бір осы ұйым туралы, Кітап Алу Өскемен клубы туралы айтып өтсеңіздер. Қош көрдік тағы да, қайырлы күн болсын. Жалпы Кітап Алу клубы бізде осы қыркүйек айында құрылған болатын. Үлкен конференция болып өтті, сонда болып өттім өзімде. Бұл жерде Кітап Алу клубының негізгі мақсаты Қазақстанды кітап оқитын елге айналдыру. Жылына әр адамның 10 кітап оқуына көмектесу. Яғни біз кітап оқу арқылы рухани тұрғыда кемелдікте байымыз, дамимыз деп айтсақ та болады. Енді Талғат аға, өзіңізді айтып өтсеңіз, осы Кітап Алу ұйымы жайлы айтып өтсеңіз, бұл ұйым қашаннан бері жұмыс атқарады? Кітап Алу компаниясы осы өткен жылы құрылған болады. Оның ең жоғарғы ұйымдастырушының бірі Данияр Жігітбек деген азамат. Сол кісінің ұйымдастыруымен осы барлық жерде қазір тарап жатыр. Жаңа айтып өтті, ол мақсаты сол жерімізді кітап оқитын елге айландыру деп. Сол мақсатта құрылған. Қазір енді барлық қалаларда сол филиалдары деп айтамыз, мен топтары дейміз бе, сол енді барлығы құрылып жатыр. Сол енді мен Өскемендегі тобынан біз жерге келіп отырмыз. Тамаша. Енді бүгінгі біздің бағдарлама тақырыбымыз соңғы оқыған кітабыңыз қандай, жалпы кітап оқудың пайдасы деп айтып жатырмыз. Қыздар, енді өздеріңіз осы ұйымға қалай келдіңіздер, қайдан естідіңіздер деген сияқты? Жалпы айтып өтсек, мен жалпы өзім ізденісте жүрдім, сол кезде бір күні сол Данияр Жігітбекованың парақшасына жазылып, сол кісіні қарап жүрдім, бақылап жүрдім, маған қатты ұнады. Осылай топ құрып жатыр екен, одан кейін Өскемен қаласында топтар құрылып, іздестіріп жатыр екен адамдарды. Содан мен барып, бірге барлығын жиналып, осы топтың мақсатын барлығын айқындап, осылай топ құрып, қазір өзімізде топта 8 адам бар, сол 8 адам болып жиналып, әр ай сайын кітапты талқылап отырамыз, офлайн жиналамыз. Офлайн түрде жиналасыз. Тамаша. Жаңағы енді сіздерге дейін келіп өткен мейман қонақтарымыздағы айтып өтті, өздерінің жаңағы бір жерде жиналып, бір кітапты алып, талқылап жатады деп. Енді өздеріңіздің соңғы талқылаған кітаптарыңыз, оқыған кітаптарыңыз қандай? Бізде соңғы талқылаған кітабымыз «Фокус» деген кітап болды. «Фокус» кітабы бұл бізде кітап оқуымызға, танымды көкжиегімізді кеңейтуге және де ойымыздың бір тұтас жинақы болуына көмектеседі. Яғни бізде қазір білесіздер, TikTok, Instagram парақшасы өте көп болып кетті. Және де онда ақпараттар бір минуттық қана қысқа ақпараттар. Және біздің көкжиегімізді дамыту үшін, ой өрісімізді ары қарата кеңейту үшін біз кітап оқуымыз керек. Жалпы кітап оқу арқылы ғана біз таным көкжиегімізді кемелдікке, даналыққа жетеміз. Ал енді осы клубта кітап оқудан басқа қандай шаралар ұйымдастырасыздар? Бізде жалпы
кітап талдаудан басқа бізде нетворкинг орта құру деген сияқты адамдармен қазіргі кезде осы әлеуметтік желі арқылы ғана көбінесе адамдар сөйлеседі ғой. Ал осы кітабал клубының ең басты бір плюс жағы, жақсы жағы ол адамдармен осы живой деген ғой. Солай адамдармен қарым-қатынас құра білу. Және де одан бөлек бізде көптеген іс-шаралар ұйымдастырылады. Біз әр түрлі тақырыптарды алып алғанбыз, бөліп, яғни рухани, ол жақта саяхат деген сияқты сол бойынша. Әр топтар өздерінің тақырыптарына байланысты әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырып, біздің басымызды қосып отырады. Сол арқылы біздің таныстарымыз көп деген сияқты, жақсы жақтары өте көп біз үшін. Ал дәл осындай ұйымға, сіздердің ұйымдарыңызға келем, қосылам деушілерге қандай да бір талаптарыңыз бар ма? Жас ерекшелігі бойынша, немесе кітапқа деген жаңағы көзқарасына қарай, мүмкін сіздер белгілі бір жанрда ғана талқылап оқисыздар деген сияқты? Атап өтсек, мектеп оқушыларына дейін келіне болады, және үлкен жастағы кісілер де келіне болады. Бізде топта бар, мектеп оқушылары да бар, үлкен жастағы кісілер де бар. Яғни өздерінің талап тілектеріне қарай. Одан кейін ай сайын сол кітаптарды талқылап отырамыз едік. Қандай жанрда көбінесе сіздер кітап алып талқылайсыздар? Біздің жанрымыз өте көп. Қаржылық сауаттылық бар бізде, тұлғалық даму, рухани даму түрлері көп. Яғни әр мысалы кітаптарда біз тізім берілген, бізде әр жылға тізім берілген, сол тізім бойынша әр айда талқылап отырамыз. Ал кім таңдайды мысалы кітаптарды? Осы кітапты оқып талқылаймыз деген сияқты. Кім таңдап отырады? Бізде тізімде беріліп қойған, сол тізім бойынша мысалы біз кітап оқып отырамыз. Мысалы осы жылға, мысалы бізге осы айға келген кітап, ол бізде Аймен Айша роман атты кітабы. Біз соны қазір оқып жатырмыз. Тамаша. Енді өздеріңізбен бірге бір шама жаңағы кітаптар алып келіпсіздер, сол жайлы айтып таныстырып өтсеңіздер көрермен қауымға. Мысалы бізде бұл жерде біріншісі ұлттың ояну кітабы. Бұл бізде әр адам өзінен бастау алады. Яғни қандай ұлт болса да ол өзін жақсы жағынан дұрыс тұрғыда дамыту үшін әр адам бірінші өзін дамыту керек. Өзі дұрыс болған кезде ғана ол ұлтты бір адам арқылы ұлтты өзгертуге болады. Яғни сол адамның тұрғындары арқылы. Тамаша. Екіншісі бұл бізде Мирас Кесебаевтың «Әдет күші» деген кітабы. Бұл бізде өзіміздің әдетімізді дұрыс қалыптастыру арқылы. Мысалы қазіргі уақытта біз көп нәрсеге, көп заттарға біздің уақытымыз жете бермейді. Сол үшін «Әдет күшін» тыңғылықты түрде дұрыс пайдалана алса, ол біздің өмірімізге өте қажетті азық болады. Тастамашы ана деген. Келесі «Тастамашы ана» кітабы. Бұл бізде оқысаңыздар өте әсерлі, көзіңізге жас алмай оқи алмайсыз. Өте әсерлі, ең туынды, мықты туындылардың бірі. Трагедия сияқты. Және де қазіргі таңда бір өзекті болып жатқан мәселелердің көбі десек те болады. Бұл қаржылай сауаттылық мәселесіне қатысты, иә? Иә, қаржылық қаржы қағидалары. Бұл біздің қазіргі таңдағы өзекті тақырыбымыз. Бұл тіпті мектеп оқушыларындағы балаларға да оқуға болатын кітап. Қазіргі бізде мектепке мысалы қазір енгізілмей жатқан тақырыптардың бірі қаржы қағидаларын оқу өте қажет. Өмірімді өзгертетін 100 әдіс. Жақсы. Бұл бізде келесі айдың кітабы. Келесі айда оқитын кітаптарымыздың бірі де бірегейі осы «Өмірімді өзгертетін 100 әдіс» атты кітабы. Тамаша. Енді осы тұста тағы да бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы бүгін біз көрермен қауымен кітапқа келу, кітапты оқуды дағдыға, дерке айландыруға бір шама кеңестермен келген қонақтарымыз бөлісіп айтып жатыр. Өздеріңіздің тараптарыңыздан осылайынан дағдыға айландыру үшін кітап оқуды қандай бір кішігірім лайфхактарыңызбен бөлісер едіңіздер? Жалпы кітап оқу ең басында әр адамға бір тәртіп керек. Тәртіп дисциплина деп. Бірінші адам ең біріншіден өзін қинап келу керек. Одан кейін барып оның біз жемісін тата аламыз. Кітап оқуға ең алдымен адамның рухани даму деңгейін өсіреді. Кітап оқу арқылы біз үлкен жетістіктерге жете аламыз. Иә, байқап отырсаң, иә, бренд сияқты қалыптастырып алдыңыздар, иә? Мысалы, кітап алып деген сумка, өзіңіздің брендтарыңыз бар. Тағы қандай нәрсе ұйымдастырдыңыздар? Осындай бренд, футболка деген сияқты нәрселер бар ма? Иә, ол бізде өзімізде топ бойынша біз өзіміз оны өзіміз құрастырып, тігіп, оны киіп жүріп, әр адамға бренд ретінде көрсетіп, және өзімізді қызықтыру мақсатында, әр адамды алып келу мақсатында соны киіп жүреміз. Ал осы кітап ал баспасы туралы не айта аласыздар? Талғат аға, өзіңіз айтып өтсеңіз. Кітап ал баспасы туралы енді қазір айтатын шығар. Мен жалпы кітап туралы айта кетсем, кітап оқудың пайдасы да енді біраз енді ойларыммен бөлісе кетейін деп отырмын осы жерде. Енді жалпы мына түркі халқының ұлы ойшылы Әлішер Науаи айтқан ғой, кітап деген ол өзінің ақылына ақ сұрамайтын ең құнды қазына деп. Сол сияқты мінекей сонда соған көзіміз жетіп отыр. Қазір енді мен өзім кішкентай мектепке бармай тұрған кезімнен бастап осы кітап оқуды бастаған болатынмын. 5 жасымнан оқи бастадым.
Ерлан әшім деген азамат бар. Сол кісі айтады. Жалпы дейді, қазір мынандай әлгі түрлі коучинг кітаптар, басқа да әлгі түрлі сондай бағыттағы кітаптарды оқығаннан көрі дейді, осы әдеби кітаптарға оқыған әлдеқайда пайдалы дейді. Өйткені мінекей сол Бауыржан Момышұлының жаңа Москва үшін шайқас. Бауыржан Момышұлы өте сауатты жазған, иә. Оның бір дипломатиялық тұрғыдан бір жазылған өте сауатты кітаптар әрине өте көп. Иә, бұл тақырыпты өте кейінірек те талқылауға болады. Негізі өте қызықты тақырып деп ойлаймын. Негізі кітапты оқып, оны түсініп, оны сезіп білудің өзі өте ерекше. Ал енді біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан да келгендеріңізге көп-көп рахмет. Осындай пайдалы дүниемен бөлістіңіздер. Осындай бренд қалыптастырып қойғандарыңызға да рахмет деп айтым келеді. Себебі, иә, оқырмандарды да қызықтыратын жағдай екен. Сондықтан, құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Әлемдегі ең ерекше кітапханалар. Александрия кітапханасы. Египет 2000 жыл бұрын жойылған кітапхана 2002 жылы ашылған. Александрия Мысырдың мақтанышы мен көрнекті орындарының бірі болды. Күннің пішініндегі ғимаратта 8 миллионға жуық кітап бар. Халықтың әртүрлі топтары үшін, оның ішінде көру қабілеті нашар адамдарға арналған арнайы мамандандырылған кітапханалар бар. Мұнда кітапханалардан бөлек 4 үлкен галерея, планетарий және ежелгі зираттар қалпына келтірілген заманауи шеберхана бар. Бруклин өнер кітапханасы. Ақыш бұл кітапханада кітаптар жоқ, бірақ ескездер, ескезбеттердің үлкен қоры бар. 2006 жылы Питер мен Жоба Стивен мен Сара өздерінің сыныптасы Шейн Цукермен бірге кооператив құрды. Кейіннен ол скетчбук жобасына айналды. Бүгінде бұл 40 мыңға жуық иллюстрациялық альбомнан тұратын, 20 мыңға жуық электронды түрде көруге болатын үлкен кітапхана. Сонымен қатар ерекше кітапханадан сіз танымал суретшілердің, сондай-ақ жаңашыл суретшілердің немесе иллюстратор жұмыстарын таба аласыз. Әрі ерекше кітапхананы әлем жұртшылығымен бөлісетін кез келген адам кітапханаға $25 төлеп тіркеліп, содан кейін жаңа альбом ала алады. Кәдімгі тұрақты орыннан басқа кітапхананың мобильді шағын нұсқасы да бар. Шамамен 4,5 мың ескіз кітаптарын сиғызатын шағын жүк көлігі бүкіл ел бойынша аралап, мыңдаған адамдарға қазіргі заманғы өнермен танысуға мүмкіндік береді. Иваки қаласындағы балалар суреттерінің мұражай кітапханасы. Жапония балалар үшін жасалған ең ерекше мекен Жапонияда орналасқан. Бір апта бойы мектеп жасына дейінгі балалармен сабақ өткізіледі. Жұмада әр бала кітапханаға келіп, ұсынылған 10 мың кітаптың кез келгенін ала алады. Жарқын суреттермен танысады, немесе оқи алады. Балаларға кітапханадағы жарық бөлмелер мен жұмбақ қараңғы дәліздер ұнайды. Сәулетші Тадао Андо ғимаратта балалар терезеден керемет тынық мұхитына қарап, армандай алсын деген мақсатпен салған. Бишан қоғамдық кітапханасы Сингапур кітапхананың бой көтергеніне небәрі 12 жыл болса да, қазірдің өзінде мемлекеттің мақтанышы. Әрі сингапурлықтар мен кішкентай мемлекет қонақтарының зияткерлік демалысы үшін ең тартымды орындардың біріне айналды. Сырт бейнесі мөлдір болып көрінетін авангардтық ғимарат заман талабына сай жасалған. Ішінде әр бөлмеде тек оқу ғана емес, оқырмандарға ыңғайлы болатындай етіп жасалған. Түрлі түсті әйнек блоктары сіздің шексіз қиялға берілуіңізге, үндемей оқуға немесе ешкім алаңдамайтын жерде армандауға мүмкіндік береді. Жоғары дыбыстық оқшаулаушы бар арнайы бөлмелер оқырмандар тек оқудан ләззат алып қана қоймай, достармен немесе бейтаныс адамдармен кітаптарды талқылауға болатындай етіп жасалған. Скиф Холл әуежайындағы кітапхана. Бұл кітапхана Амстердам әуежайында 2010 жылы ашылып, әлемдегі әуежайда ашылған ең алғашқы мекеме болды. Ұшуды күте отырып, кез келген жолаушы оқи алатын кітаптар әлемнің 40-тан астам тілінде ұсынылған. Кітаптардан бөлек
кез келген адам музыка жинағы бар планшеттерді де қолдан алады. Сонымен бірге екі үлкен сенсорлық экраннан саяхатшылар өздеріне керекті кеңісті біле отырып, әрі саяхаттайтын орындары жайлы мәліметтерге қол жеткізе алады. Тян Сизиндегі кітапхана. Охо Бенхая Қытай форма мен мазмұндағы ең ерекше кітапхана Қытайда 2017 жылы ашылды. Оның құрылысы 3 жылға созылды. Ашылғаннан кейін ерекше орталыққа келгісі келетін туристер мен оқырмандар ағымы үнемі өсіп келеді. Бір қарағанда орталық залда кітаптар төбеде тұрған сияқты болып көрінгенімен, бірақ оған жете алмайтындай көрінеді. Шынында сөрелерде кітаптар жоқ. Бұлар тек шебер суретшілердің салған ерекшеліктері. Ал құнды кітаптардың өздері дәстүрлі кітап қоймалармен залдарда орналасқан. Аудио жазбаларды тыңдау залы да адамда ерекше қызығушылық сезімін оятады. Брэд-Доктағы Карнеги кітапханасы. Ақыш бұл 1889 жылы американдық кәсіпкер Эндрю Карнеги ашқан алғашқы кітапхана. Кітапхананың құрылысының өзі де ерекше. Бассейн, боулинг аллеясы, бильярд үстелдері және концерт залы бар. Кітапханада ауқымды кітап қорымен қатар өнер қорлары да бар. Кез келген келуші өздеріне ұнайтын суретті салып, орнына өзге суретті әкелсе де болады. Және кез келген суретші өз туындысын осында қалдыра алады. Ежелгі уақытта кітапханалар адамзат зияткерлік және рухани дамуының ғибадатханасы болып саналды. Сондықтан олардың құрылысына ерекше көңіл бөлінді. Әлемдегі ең әдемі кітапханалар керемет сәулетімен, кітаптар мен шаңның ерекше иісімен, жайлылық пен тыныштық атмосферасымен қаныққан үлкен оқу залдарымен ерекшеленеді. Қанша уақыт болсын, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Және де бүгінгі біздің бағдарлама тақырыбымыз соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Сіздердің әлі де хаттар күтудеміз деп айтқымыз келеді. WhatsApp желісіне жазып, хабарлама жіберсеңіздер болады. Иә, жаңадан бізге бір қонақтар келген болатын. Иә, өте пайдалы кеңестермен бөлісті, өте пайдалы дүниелер, жобалар ұйымдастырылып жатыр екен. Оның ішінде этноквизі бар, әртүрлі кітаптарды бірігіп оқып, одан кейін талқылайды. Бұл әдіс өте керемет деп ойлаймын, себебі есте қалады, біреумен ақылдасқан кезде, біреумен бір сырыңды шерті, осындай жағдай болды, осындай оныкі дұрыс болмады деген сияқты, оның талқылаудың өзі де керемет деп ойлаймын. Себебі мен өзімді мысалы кітап оқыған кезде біреуге айтқым келеді, бірақ ана кісі түсінбейді, ол қандай әсерде болып жатқанымды, не туралы айтып отырғанымды түсінбей жатады. Сондықтан өз ойлаған нәрсем осы ішімде қалып қояды да, бұл енді әдіс өте керемет деп ойлаймын. Шынымен дағы біз сияқты кітапты күнделікті оқығанға дағдыға айналдыра алмай жүрген жандардың қатарында болсаңыздар, өңірімізде осындай жаңағы бір емес бірнеше осындай кітап оқырман клубтары бар, ұйымдары бар. Сол себептен солардың қатарына қосылып жарысып жаңағы белгілі бір белгіленген кітапты алып оқып кейінірек жаңағы бір бірімен бөліскен керемет деп ойлаймын. Шынымен дағы жаңағы егер дағы өзіміз бір кітапты ұнатып алып оқитын болып жатсақ, онда оқу барысында жалығып кетсек, қызықсыз болып кетсек, бетін жауып шетке қоя салатынымыз бар, ерініп. Ал бұндай түсті мен ойымша үлкен жауапкершілік аласың, өйткені жаңағы ұйымға белгіленген кітапты алып келесі айда кездескен кезде ұят қалмас үшін, және де қандай да бір сыйлыққа ие болу үшін, жаңа айтып жатыр иә, көп сұраққа жауап берген, кітапты толыққанды оқыған, өзінің ойымен дұрыс бөлісе алатын жандарға жаңағы міндетті түрде кітап табысталып жатады деп. Сол себептен енді осылайынан бір жағынан кітап оқығанға қызығушылық оянады, екінші жағынан жауапкершілік алып, және де үшіншіден осындай сыйлықтарға ие болып жатқан менің ойымша үлкен мотивация. Сол себептен кітап оқимын, кітап оқығанға деген жаңағы кітап оқудың жанашыры боларыңыз келсе, онда осындай ұйымдар қатарына қосылсаңыздар болады. Мысалға біз Валентина екеуміз қазір қай ұйымға қосыларымызды білмей басымыз қатып отыр. Негізі иә, меніңше естуімше иә, кітап оқыған кезде кейбір адамдар кітаптың артқы жағынан бастайды екен, артқы жағынан оқып алдыңғы жағын кейін ең соңғы кезде оқиды екен. Ондай да адамдар бар екен. Бірақ жанрды кәдімгідей күшті түсініп оқитындар да бар. Және де сондай ақ кітапты былай аударған кезде, тура аударған кезде оқып мазмұнын түсініп солай оқитын бір дарынды адамдар да бар екен. Бірақ оларды әлі кездестірген жоқпын. Скорочтение деп айтады ғой. Енді сондай курстар да әлеуметтік желіде толып тұр, бірақ оның қайсысынан да сене бермейміз ғой, мысалы келе бермейміз деген сияқты. Мысалы кітап оқыған кезде негізі өзіңнен бастау керек сияқты иә, өзіңді бір ойыңды дұрыстап одан кейін кітапқа зер салсаң иә, барлық жұмыстарыңды бітіріп одан кейін бос уақытына ғана арнасаң, онда мазмұнын да бір жақсылап түсінесің деген сенімдемін.
Қымбатты көрермен, біз бұл тақырыпты әлі де талқылаймыз дегенмен, дәл қазір назарларыңызға тамаша бейне баян ұсынамыз. Қадау, қадау, ұлылар, түрдегі талай-талай сырлар, шеркен бағаларым. Тарау, тарау, тарих боқ сөйледі, сонау, сонау, ғазырлардың бабаларым. Қолығым аспанға, айналым дақтанға, тек білгенде маған. Солар болар заманның өрнегі көктен бейік ұстап өткен жаңауларым. Жүрегім дірілдірілдейді, дірілдейді, дірілдірілдейді, сомбыра өні күмбірлейді. Жүрегіммен бірге, мәңгілік рухы тірідейді, тірідейді. Тірі-тірі-дейді шеркенді біздерге айналы бір жұмбақ күйге Сүрін-сүрін-сүрін-сүрін бабаларым сағылып кетке Сүрін-сүрін-сүрін-сүрін қаналарым жүріп өтке Қуаныш пен ұлдарым тұңдық тұңдарым кетпен өле Шалдылым абайларым аққан шықтарым оны біле Жолым еңгілім Сүрін-сүрін-сүрін-сүрін Сезем білем көремін бәрінде бұрын соңды бұны қалай байқамадым Жырын сырын құбылған әлінде қайта-қайта саңғыр қадым қайталадым Жүрегім дірілдірілдейді, дірілдейді, дірілдірілдейді Сомбыра өні күмірлейді, жүрегіммен бірге Мәңгілік рухы тірідейді Айналып бір жұмбақ күйге Сүрін-сүрін-сүрін бабаларым сағылып кетке Сүрін-сүрін-сүрін таналарым жүріп өтке Қуаныш пен ұлдарым тұңғы тыңдарым кетпен өле Жамылым абайларым аққан шыңдарым оны біле Жолым бен келе Сүрін-сүрін-сүрін Олы таналарды Құлақты болсын қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Эфирде Алтайтаны бағдарламасы ендігі кезекте әлемде болып жатқан соңғы жаңалықтарға да тоқталып өтсек. Бірінші кезекте Сеулда ашық аспан астындағы кітапхана ашылған екен. Оңтүстік Корея астанасындағы көпшілікке танымал жерлерде тұрғындарға мыңдаған кітап ұсынылады. Оқырмандар арасында қандай шығармалар танымал, Сеулде ашық аспан астындағы кітапхана іс-шарасы осымен үшінші жыл қатарынан өтіп жатыр екен. Бұл маусымның ерекшелігі кітапты туристер арасында танымал үш жерде – Кванухамун алаңында, Сеул Мерия залында және де Чонгечон бұлағы маңында оқуға болады екен. Өте әдемі локацияда кітаптың оқуына да ыңғайлы болатын анық. Тағы бір жаңалыққа ойысақ, Франция Олимпиадада жасанды интеллект қолданылады. Франциядағы жазғы Олимпиада кезінде жасанды интеллект жүйесі бар технология қолданылады. Бұл туралы халықаралық жарыстарды ұйымдастырушылары
уйымы мәлімдеді. Технология арқылы телекөрермендер үшін онлайн көрсетілім сапасын жақсартуды жоспарлап отыр. Франция үкіметі жасанды интеллектке қатысты қауіпсіздік шараларын күшейтеді. Мәселен, адамның бет-әлпет арқылы жұмыс істейтін бейнекамералардың сапасын арттырады екен. Және де келесі тағы да бір қызықты жаңалығымыздың бірі, бұл әлемде алғаш рет иттер әуежайы ашылған екен. Америка Құрама Штаттарында иттерге қызмет көрсететін әуе компаниясы ашылған. Бұл жерде Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Лондон бағытындағы рейстер тек иттерді және олардың есін тасымалдайды екен. Ұшу және қону кезінде төрт аяқтыларға арнайы сусын да беріледі. Ұшақтың іші арнайы жастықтар, ойыншықтармен жабдықталған екен. Бұл әуе компаниясы мамырдан бастап алғашқы рейстерін ұшыратын болады. Билет құны орта есеппен 7000 Америка Құрама Штаттарының долларына тұрады екен. Өте қызық деп ойлаймын. Өте өзекті мәселе деп ойлаймын, себебі өскеменде де мысалы иттердің қаңғыбас иттері өте көп. Мысалы біздің редакция газетте көп мақала жазып жіберген едік сол туралы. Видеоға да түсірдік, тиктокқа да жүктедік деген сияқты. Осы тұста жаңағы айтып жатсың ғой, өзекті болып жатыр деп, бір сауал туындап жатыр, оларды ату керек па, жоқ әлде емдеу керек па деген сияқты. Осы тұста жаңағы сіздердің зерттеулеріңіз бойынша қандай да бір жауап таба алдыңыздар ма? Негізі иә, екі пікірді ұстанып отыр. Оны иттерді жақтайтындар және де иттерді ұғатындар деп халық екі түрлі пікірді қолдап отыр. Негізінен иә, біз екі бағытта да қарастыруымыз керек. Себебі иттерді атып кейін оның обалына қарап қалып, одан кейін үлкен мәселе туындауы мүмкін ғой. Сол үшін де мемлекет тарапынан иә осындай бір ұйымдар, арнайы бір мекемелер салынып, иә асырайтындай сондай бір ұйымдастырса жақсы болатын еді. Құрметті көрермен, енді біз өзіміздің кезекті айдарымызды назарларыңызға ұсынғымыз келіп отыр. Кейін біздермен қайта қауышатын боламыз. Доброе утро, дорогие телезрители! С вами рубрика знаменательных дат, и я Айдана Бестибаева. На календаре у нас 25 апреля, сегодня Всемирный день пингвинов. Это ежегодный экологический праздник, посвященный одной из самых необычных птиц в мире. Дату праздника выбрали таким образом, чтобы она приходилась на период миграции пингвинов. Также сегодня отмечается столь популярный, нежный и семейный праздник День дочери. Сложно точно сказать, когда начали отмечать этот праздник и кто стал инициатором его основания. Однако он пришелся по душе всем людям, уважающим семейные ценности и любящим детей. Празднуют его, конечно, дома с родными и близкими. А еще сегодня День общества Красной Шляпы. Праздник посвящен обществу Красных Шляп, общественной организации женщин старше 50 лет. Основная его задача – обеспечить социальное взаимодействие и сплочение женщин. Изначально членами общества могли стать только женщины старше 50 лет. Сейчас в него принимают и женщин младше. Но они до достижения этого возраста не носят красные шляпы и фиолетовую одежду, а розовые шляпы и сиреневую одежду. Из исторических событий этот день вышло первое издание романа Даниэля Дефо «Робинзон Крузо», которое популярно во всем мире. Ну а с вами была рубрика знаменательных дат. До скорой встречи! Таңшы уақыты болсын, қымбатты көрермен, біз бағдарламамыздың соңына да келіп жеттік. Бүгін сіздермен бірге 2 сағат көлемінде соңғы оқыған кітабыңыз қандай, және де жалпылама түрде кітап оқудың пайдасы, кітапты қалай дұрыс оқу керек деген сияқты кеңес қағидаларымызбен бөлісіп өттік, және де осы саладың майталмандары десек те болады. Яғни айына 3-4 кітапты оқып жүрген, дағдысына әдетіне айландырған жандарымыз, меймандарымыз келіп өздерінің кеңестерімен бөлісіп өткен болады. Иә, жаңа кітап алу клубынан келген иә кісі 2000 кітапты оқып шықтым деп айтып кеткен болатын. Я негізі кітап оқыған әрине қызық қой, жәнегі айтып өткен Робинзон Крузо кітабы да біздің балық шағымыздың бір бейнесі деп айтсақ та болады. Себебі ол туралы фильм де түсірілді, ол туралы біз оқыдық та деген сияқты. Ол туралы мысалы өзімізді, өз ойымызды сабақ үстінде айтып талқылаған едік.
Енді біз бағдарлама соңына да келіп жеттік. Сол себептен Валентина бүгінгі біздің көрермен қауыммен қоштасатын болса, бүгінгі күндеріңізге тілейміз тек қана сәттілік, күндеріңіз жағымды, жақсы жаңалықтарға толы болсын дейміз. Бейсенбінің берекелі күні болсын және де бүгінгі алдыға қойған барлық жоспар мақсаттарыңыз ойдағыдай болып, жалпы енді апталарыңызды толыққанды жақсы өткізесіздер деген ойдамыз. Иә, біз бүгін бағдарламада әртүрлі кітапханаларға да көз жүгірткен болатынбыз. Әртүрлі кітаптарды да ойымызға алып, естелік ретінде айтқан болатынбыз. Оның ішінде әдемі локацияда орналасқан біздің Өскемендің, мысалы, Оралхан Бөкек кітапханасы бар, Пушкин кітапханасы, әртүрлі бір кітапханалар өте көп. Соның ішінде адамдарға пайдалы болатындай, өте ұтымды болатындай оларға әртүрлі жағдай жасалынып жатыр. Оның ішінде жобалар да бар деген сияқты. Сондықтан құрметті көрермендер, кітап оқыңыздар, кітапқа ден салыңыздар дегіміз келеді. Ал біз бүгінгі бағдарламамызды жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, Алтай арнасы қосылу болсын, аман, қош сау болыңыздар.